Біз ояндық көңілде үміт бірлеуде, жан сарайы жарқырады бір демде. Біз ояндық аялау мен шаттықты, адамзатты жақсылыққа үндеуге. Біз ояндық алатаңды қарсы алып, бал күндерді жалғау үшін күндерге. Бүгін күн дүйсенбі, 22 шілде арма алашырты. Апта басы Ақжолтай жаңалықпен басталсын дейміз. Таңдарыңыз жарық болсын, теледидар алдына жайғасқан қымбатты көрермен, қайырлы таң. Қайырлы таң, алыс жақындағы ағайын, күн көңілді өтсін ендеше. Ал біз әдемі тілектер легін аңдатпамен одан әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен бүгінгі эфирден көретіндеріңіз. Бұрынғыдан 40 есе жылдам сымсыз интернет жүйесінің 5-ші толқыны 5G біздің елге жетті, пайдасы мен зиянын саралаймыз. Арыстағы Асар қаланы қалпына келтіру жұмыстары қай деңгейде? Таң Шолпанның тілшісі Таң Шолпан Нышанбай Арыс қаласының хабар таратады. Аптап ыстық әлем елдерін алаңдатып отыр. Ең жоғары ауа райы көрсеткіші Канада мен Оңтүстік Америка елдерінде тіркеліп отыр. Осы және өзге де тақырыпты өздеріңізге пайдалы кеңестер, қызықты ақпараттар ұсынамыз. Таң Шолпанды көріңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Иә, жаздыгүні көбіміз уақытымыз саябақта өткіземіз. Әсіресе жас балалары бар ата-аналар саябақтарға барып серуендеуді тәуір көреді. Ал саябаққа баламен барсаңыз алдыңыздан балмұздақ, жүгері, тәтті мақтақ, сайдан келген ойыншықтар шығып шығады. Ал содан кейін әперме көреді, иә? Иә, балалармен бірге саябаққа бару ол ата-аналар үшін ең бір квесттен де қиын дүниеме деп ойлаймын. Жалпы саябақ демекші, естеріңізде болар, кезімізде аппақ матаны жеуге қатты қызығатын едік қой. Қазір оның түр-түрі бар. Балаларды қызықтыру керек шаралары қазір қарқынды жүріп жатыр. Маркетинг мықты. Иә, шынымен де қызықтыратын бірде бір тәттілердің бірі бұл тәтті мақталар алғаш рет 19-шы ғасырдың аяғында дайындалыпты. Бастапқыда қантқа түрлі жемістерді қосып, әбден қайнатқан, сосын оны жіңішке жіп тәрізді формаға келтіріп, таяқшаға орап ұсынған екен. Ал қазіргі кезде дейін қолданылып жүрген тәтті мақта дайындауға арналған аппаратты Уильям Маррисон және Джон Уордон 1893 жылы патенттеп алыпты. Сөйтіп олар аз мөлшердегі қанттан тәтті жасап, ақшаға кенелудің жолын тапқан деседі. Бір ғана мысал, 1904 жылы Сент-Луисте өткен әлемдік көрме кезінде олар тәтті мақтаның 69 мыңға жуық қорабын сатқан екен. Керемет дүние. Алғашында тек ақсүйектердің қолы жеткен тәтті бүгінде барлық жерде бар. Ақшаң болса болды. Енді бағасы аса қымбатты емес қазір. Бірақ оның зиянды жағы да көп екен. Себебі жаздыгүні саябақта, көшеде, жағажайда, кез келген жерде сатып тұрады. Санитарлық нормаларға сай емес. Шаң, тозаң, шыбын, шіркей, ауаға тараған түрлі заттар бар оның. Иә, ол сөзге қосылам, шынымен ол рас. Иә, дәрігерлерге оны балаға бермеуге кеңес береді, өйткені ол қанттан дайындалады. Қант тіс ауруына, диабетке, ішек инфекциясына, тіпті жүрек қантамыр ауруларына да әкелуі мүмкін. Иә, соңғы мәліметтерге сүйенсек, әлемде 425 миллион адам диабетке шалдыққан екен. Ал Қазақстанда ересектердің 38% диабет алдында тұрса, 8,2% диабетпен зардап шегіп жүр. Сондықтан тәттіні таңдарда абай болу керек, құрметті көрермен. Әсіресе тәтті мақтаны балаға байқап беріңіз. Дәмі тіл үйіретін тәтті мақтаны саябақтың кез келген бұрышынан табасыз. Маусымдық бизнес көзі саналатын кәсіптің бұл түрімен оп-оңай қалтаңызды қампайтуға болады. Сұраныста аз емес өйткені. Тәтті мақтаны дайындау үшін аппаратын сатып алсаңыз жеткілікті. Бар жоғы 50-60 грамм қантты оның тетігіне салып қыздырасыз. Құрылғы ысый бастағанда қант еріп аппаратта ұсақ кристалдан үлпілдек мақта тәріздес тәтті пайда болады. Оны таяқшаға жинасаңыз қажет формаға келе қалады. Көптеген елдерде бүгінгі таңда тәтті мақтаның өзін ерекше әдіспен ұсынады. Онымен түрлі мүсіндер, мультфильм кейіпкерлерін де жасайды. Керек десеңіз ырғала билеп те береді. Something much
Бар болғаны 60-70 грамм тартатын осындай тәтті мақтаның бойында 400 калория бар. Және ол 100% тәтті қанттан тұрады. Демек, бұл сіздің ағзаңызда әртүрлі диабет, метаболизм секілді ауруларды тудыруы мүмкін. Және жүрек қан тамырларына да өзінің кері әсерін тигізеді. Ал бұл жөнінде мамандар не дейді? Қан ең алдымен адамның қанының құрамындағы глюкоза мен инсулиннің нормасын шамадан тыс көбейтіп жібереді. Оның салдарынан бүйрек ауруы пайда болады және адам ағзасындағы түрлі бактериялар, сонымен қатар колит аурулары осы адам ағзасындағы қанттың көбеюінен пайда болады. Әсіресе 15 жасқа дейінгі балаларға көп жеуге болмайды бұл өнімді. Өйткені ағзада инсулиннің көбеюі қант диабетіне әкеледі. Одан бөлек жасөспірім шаққа дейін баланың тісі мен қызыл иегі әлсіз болады. Оларды зақымдап алмау үшін тәтті мақтаны айына бір рет ұсыныңыз, бірақ мөлшері 40 граммнан аспасын. Айтпақшы, түрлі бояу консерванттар қосылмаған ақ түстісін таңдаңыз. Өзіміз байқай бермейтін осындай ұсақ дүниелер денсаулығымызға өзінің едәуір зиянын тигізуі мүмкін. Бастысы мөлшерден аспаңыз. Енді кеңес беруге келгенде бәрі шебер, бірақ баланы тәттіден шектеу негізі қиын. Дегенмен, барынша мұқият болғанда жақсы. Егер сіз балаға тәтті мақта беретін болсаңыз, ең бірінші сатушының санитарлық кітапшасын сұрауды ұмытпаңыз. Оны сатып тұрған орынды, ватаны дайындайтын аппараттың тазалығына мән беру қажет. Сондай-ақ тәтті мақтаның ақ түрін, яғни боялмағанын алған жөн, себебі түрлі қоспалар, ароматизаторлар балаға аллергия беруі әбден мүмкін. Енді Айгерім Гүлнұр, тәтті де зиян, ащы да зиян деп айтып жатырмыз ғой. Жалпы майлы да зиян. Қайтпек керек, не жеп, не ішуіміз керек. Керек-керекке біз дұрыс жауап таба аламыз ба? Жалпы әрине мөлшерін бекітілген нормасын сақтау керек дейді мамандар. Күн ыстықта ішетініміз қанша жерден зиян десек те, бәрібір жиі қолданатынымыз ол газды сусындар, иә. Иә. Ханымдар, осы газдалған сусынның кесірінен әлемде жыл сайын 180 мың адам дүниеден озып кететінін айтып отыр. Жалпы артық салмақтан зардап шегетін жандардың көбісі осы сусынды мөлшерден көп ішкендері анықталады. Сондай-ақ газды су құрамындағы көмір қышқыл газ ішек жолдардың сілемейлі қабықшасын қоздырып, гастритке іштің кебуіне әкеледі. Әсіресе асқазан ішек құрылысы ауыратын адамдарға мұндай сусындарды ішуге мүлде болмайды. Толығырақ келесі бейнежүктен көріңіздер. Уақыттың байқаусыз сырғитыны сияқты адам организміндегі кейбір өзгерістерде сағат тілі жылжыған сайын біліне бастайды. Мамандар көпшілік мән бере бермейтін, зиянын білсе де қаупінен сескенбейтін тағамдар мен сусындардың бүкіл әлемдік статистикаға әсер етіп отырғанын айтып дабыл қағады. Газдалған сусындарды жиі ішу салдарынан әлемде жыл сайын 180 мыңнан астам адам көз жұмады. Бір жаңағы стакан газдалған сусында біздің сараптама бойынша 8 кесек қантта болады. Әрине, бұл үлкен мөлшерде қант. Сіз мысалы бір стакан газдалған сусын ішкенде 8 кесек қант жегендей боласыз. Бұларды көп мөлшерде қолданатын болса, бұл қант диабетіне әкеліп соғуы мүмкін. Және де мысалға айтатын болсақ, бір стакан газдалған сусынды ішіндегі қоспаларын ағзадан шығару үшін 1 литрден көп су ішу керек. Тұтынушылардың көпшілігі қантты сусындардың зиянын түсінгендіктен бекен, өндірушілерде айлаға басты. Сусынның қаптамасына қантсыз деп айдар тағып, салауатты өмір салтын ұстанатындардың талғамынан шығуға тырысқанымен, мамандар ол жұмбақтың да шешімін тапты. Кейбір өндірушілер бізде қантты қант алмастырушы аспартам қоспасымен алмастырады да, жаңағы сыртқы қаптамаға қантсыз деп жазылады. Бірақ бұл қантсыз адам ағзасына зиян емес деген мағынаны білдірмейді, себебі аспартам қоспасының өзі ағзада аллергиялық
реакцияны қоздыратын қоспа болып келеді. Бұл мысалға айтатын болсақ, тамақтың жыбырлауы, асқазан қыжылы, осының барлығы аспартам қоспасының арқасында болып келеді. Сондай ақ күні-түні жұмыс істеп шаршаңқылықты бір құты сусынмен басқысы келетіндерге мамандар мынаны ескертеді. Энергетикалық сусындар құрамындағы кофеин жүйке жүйесінің жүрек соғысы жиілігінің бұзылуына, сондай ақ бас ауруына алып келеді. Тіпті көрші мемлекеттерде бірнеше энергетикалық сусынды қатарынан ішкен адамның жүрегі тоқтап қалған да жағдайлар орын алған. Газдалған сусындардың құрамындағы лимон және алма қышқылы ересек адам тісінің эмалін жұқартса, ортофосфор қышқылы сүйектегі кальцийдің шайылуына алып келеді. Әсіресе буыны қатпаған, сүйегі қатаймаған балаларға бұл сусынның зардабы тым ауыр болуы мүмкін. Сондай ақ мамандар тетрапакеттегі шырындардың зияны газдалған сусындармен бірдей деңгейде болатынын анықтады. Балаларға арналған сусын тіпті ересек адамның ағзасы үшін қауіпті. Сонымен қатар бұл газдалған сусындар тіске де зиян. Оны көп ішсеңіз, тісіңіздің түсі өзгеріп, қарайып, тіске қанғұрт, яғни кариес түсу әбден мүмкін. Иә, газды судың құрамындағы қышқылды элементтер тіс эмалін кетіреді және басқа да тіс ауруларын тудырады. Сондықтан ыстықта барынша газы жоқ су ішіп, пайдалы сусынды үйде өзіңіз дайындап ішкеніңіз жақсы. Енді үйде сусын деп қалдың ба егерім? Жалпы үйдегі сусын демекші, үйде де тіс күту, тіс ағарту тәсілдері бар. Ол туралы біздің тілшіміз келесі бейне сюжет дайындаған екен. Ендеше Таңшолпаннан лайфхакты бірге көрейік. Маржандай аппақ тіс, жарқыраған голливудтық күлкі. Бұл нәтижеге күн сайын қою қара шай, газды сусын, кофе ішетін қауымның жетуі қиын. Дегенмен үй жағдайында қолжетімді қоспалар мен тісті ағартуға болады. Ол үшін ас содасын сумен араластырып, мақта арқылы тісті байыппен сүртеміз. Бұл тісті ағартып қана қоймай, ауыз қуысындағы бактерияларды азайтады. Соданы құрғақ қалпында тіс щеткасына салып тазалауға да болады. Кейіннен жылы сумен шаямыз. Ескертетін жайт, тісті ас содасымен екі аптада бір рет тазалау қажет. Тісті лимонмен тазалау да нәтиже береді. Тек мұның пайдасынан зияны басым. Өйткені тісті сезімтал етіп, эмальға зиянын тигізеді. Салдарынан қызыл иек жиі қанауы мүмкін. Мамандар тісті күніне екі рет, яғни таңертең және кешке тазалау аса маңызды дейді. Осы арқылы тісті ақ қалпында сақтауға болады. Сондай ақ тұз бен судан жасалған тұмбада ауыз қуысындағы қалдықтарды тазартып, оң әсерін тигізеді. Тісті жылына екі рет, 6 ай сайын тазартып, мүмкіндігінше ағартқан жөн. Бұл процедура үш кезеңнен тұрады. Алдымен ультрадыбысты құрылғымен тазартады. Кейін жоғары қысымды аппарат арқылы ұнтақты сумен араластырып, қалдықтардан арылтады. Соңында минералға бай паста мен эмальға зиянын тигізбей ағартады. Енді жапондар үнемі ізденісте жүретін халық қой. Жапонияның тіс дәрігерлері 14 мың емделушіні бақылап, күніне тісін үш рет тазалаған адам артық салмақ қоспайтынын анықтапты. Қызық ақпарат екен, иә? Сонда тіс тазалау да қимыл қозғалысқа, жаттығудың бір түріне айналатын болып тұр ғой. Әлбетте, әлбетте. Енді ол жағын жапондардан сұрау керек шығар, бірақ дегенмен де мен оқыған ақпаратымен бөлістім. Мүмкін қазір адамдар аз қозғалатын заманда тісін жиі тазалау да қажет шығар десек, артық айтқандығымыз емес. Мүмкін инсулиннің бөлінуіне ықпал етеді шығар. Иә, бәрі мүмкін. Сондай ақ тістің қисық орналасуы да адамның көңіл күйіне әсер етеді. Қазір балалардың ішінде тісі қисайып өсетін жиі кездеседі. Сондықтан ертерек тіс дәрігеріне көрсетіп, тіс күтіміне жіті мән беріп жүріңіздер дейміз. Дәл қазір бізде шағын жарнама уақыты, сіздерге ұсынатын қызықты мәліметтер алда, арнамыздан алыстамаңыздар. Аздаған жарнамадан кейін өздеріңізбен қайта кездескенімізге қуаныштымыз. Бүгін халықаралық ми күні. 22 шілдені дәл осылай атап өтуді халықаралық неврологтар федерациясы ұсынған. 2014 жылдан бастап әлем елдері, оның ішінде біздің мемлекетте де осы күнді атап өтіп келе жатыр. Ми адамның ең маңызды әрі күрделі ағзасы. Адам миында 8 миллиардқа жуық нейрондар бар екен. Ми қызметі бізге ойлауға, қозғалуға, оқуға, жазуға, сезінуге және басқа да әрекетімізге жауап береді.
Өкінішке қарай миды зақымдайтын ауру түрлері әлемде жыл санап көбейіп келеді. Бұны айтпаса тағы болмайды. Миды зақымда болған салмақ түсіруге көбінесе өзіміз де себепкер болып жатамыз. А оның жауабын енді сәлден кейін студия қонағы невролог дәрігерден сұрап білетін боламыз. Құрметті көрермен. Адам организмінде мидың атқаратын қызметі орасан зор. Тіпті мына қолымызды көтеріп отырғанымыз, сөйлеп отырғанымыз, стаканды көтеріп отырғанымыз, бүкіл әлем. Иә, енді ми жұмысына кері әсер ететін дүниенің бірі ол күйзеліс, депрессия, көңіл толмаушылық дейді ғалымдар. Адамның көңіл күйіне байланысты мидағы нейрондарда түрлі өзгеріске ұшырап тұрады екен. Депрессияға түскен, үнемі негативті ойлайтын адамның ми жұмысында бәсеңдей береді. Стресс пен инсульт бір-бірімен байланысты дейді дәрігерлер. Сондықтан серпіліп өз-өзімізді алға жетелесек, миымыз да белсендірек болады. Позитив керек, Данияр. Бір күлдіріп қойшы бізді осы кезде. Бір күлдіріп қоятының бар еді деуші. Неге отыр ғой. Онда болса мен бір қызықты езу тартар айтып берейін. Бір күні таспаға кафеге келіп, бір стақан су алып кетеді. Екінші күні де тағы да су сұрап алып кетіп қалады. Үшінші күні су сұраса бармен айтады. Таспаға, күнде су алып кетесің. Не істейсің оны десе, таспаға, тездетші бауырым, үйім өртеніп жатыр деген екен. Я шынмен де таспақаның стақандап тасыған суынан үйдің түгі де қалмады ғой. Солай ма? Өртеніп бітті ма? Үйдің көлеміне байланысты ғой. Кімдер күлу керек просто. Жайғана. Я жайғана күле салайық енді режиме, иә. Бұдан да әдемі күлдіретін езу тартарларын көбеді. Жарай, біз әр қарай осы әдемі көңіл күйді тамаша әнмен жалғастырайық. Индира Елемес пен Кәмшат Жолдыбаева сіздер үшін тамаша ән салады. Ал күлейік. Күнде, күнде, күнде. Сайра, алдамас ағымыздың арай, таңдай, жандай.
Иә, сөйтіп қыздар құтылды ма, құтылған жоқ па ол жағына біз бейхабармыз. Енді аңдатпаға кезекті берейік, одан кейін қайта жүздесеміз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, Таңшолпан тікелей эфирде өз жұмысын әрі қарай жалғастыруда. Шілденің 22-сі жаңа жұмыс аптасының басы, менің ойымша танымды ақпараттар танудан бастау керек бұндай кезде. Әлбетте, Елордада дәстүрге айналған Ярко Кросс фестивалі өтті. Түрлі түсті бояумен ерекше бұл шара биыл 7-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бірнеше жылдан бері еліміздің бірқатар аймағында өтетін шараға қатысуға ниет білдіргендердің саны жыл сайын өсіп жатқаны байқалады. Таңмен таласа оянған Елорда тұрғындарының басын қосқан Ярко Кросс фестивалі ғажап әуенмен басталды. Қатысушылар алдымен аспан астында ырғала би билеп, бойын қыздырып алды. Өйткені олар бүгін 5 километр қашықтықты бағындырады. Ең қызығы қатысушылардың жас ерекшелігінде шектеу жоқ. 3 жастан асқанның бәрі шараға атсалыса алады. Мұнда тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарды да көресіз. Көңілді ән мен биден кейін олар стартта жиылып жүгіруді бастап кетті. Қатысушылар фестивальді арнайы киіммен бастайды. Сөреден аппақ болып кетсе, мәреге жеткенше оларға түрлі түсті бояулар шашылады. Біз биылғы тақырыпты қызыққа толы құрайды деп атадық. Соған сай, ұйымдастырушылар да бірнеше топқа бөлінген. Белгіленген қашықтықты бағындыруда уақыт өлшенбейді. Өйткені бұл жарыс емес, марафонның бір түрі. Фестивальде қолданылатын түрлі түсті ұнтақ жүйеге арналған крахмал мен бояудан тұрады. Сондықтан да экологиялық таза өнім саналады. Міне, қатысушылармен бірге 5 километр қашықтықты жүгіріп өттік. Мәреге жеттік. Әр километр сайын осындай түрлі түсті бояумен көмкеретін аралдар орналасқан. Өте қызықты. Жанталаса мәреге алғаш жеткен қатысушыларға арнайы медаль да табысталды. Биылғы адамның қарасы былтырғыдан көп мұнда. 1500-ға жеткен. Қатысушылардың саны жыл санап артуда. Бұл әрине бізді қуантады. Өйткені шара барысында жиналған қаржы экологиямызды жақсартуға жұмсалады. Біз оған Елордада ағаш отырғызамыз. Отбасымен, әріптестермен бірге команда болып келетіндердің көбейгені олардың экологиялық мәселелерге бей-жай қарамайтынын көрсетеді. Иә, жүгіру физикалық формаңызды реттеуге көмектессе, түрлі түсті бояу, ғажап көңіл-күй мен эмоция сыйлайды. Ал мұндай шаралар қатысушыларға ерекше энергия берері сөзсіз. Данияр бармағанына өкініп отыр. Иә, жасым 40-қа келіп сол жерге. Бояу шашып жүрейін енді. Иә. Несі бар онда? Онда тұрған емес. Онда тұрған ешнәрсе жоқ енді. Бірақ балалармен барсаң көңілің бір көтеріліп қалатын сияқты. Иә, спорттық шаралар еліміздің әр өңірінде өткізіліп жатыр. Соның бірі триатлон спорты. Тамыз айында триатлоннан Қазақстан чемпионаты Павлодарда өтеді. Иә, чемпионат 2 күнге созылады. 24-ші тамызда кәсіпқой спортшылар жарыс сызығына шықса, 25-сінде әуесқойлар сынға түсетін болады. Қатысушылар 1500 метрді жүзіп, 40 шақырымды велосипедпен және 10 шақырымды жүгіріп өтуі керек. Қатысушыларды тіркеу 2019 жылдың 20-ші тамызында аяқталады. 18-ші тамыздан бастап қатысу құны да арта түседі. Қатысушылар өзімен бірге велосипедпен шлем алу керек. Иә, бұл сіздерге нағыз керек ақпараттардың бірі болды. Біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазір Арыс қаласында 1600-дей жеке меншік тұрғын үйдің құрылыс жұмысы аяқталып қалды. Қаланы қалпына келтіруге 7073 жұмыскер, 265 арнайы техника тартылған. Иә, жұма күні Түркістан облысына жұмыс сапарымен барған үкімет басшысы Асқар Мамин Арысқа арнайы барып, қаладағы жұмыс барысымен толықтанысып қайтқан. Дәл қазір Арыста үлкен асар жүріп жатыр. Ел тұрғындары мен кәсіпкерлерінен жиналған көмек, қаражат және мемлекет тарапынан бөлінген қаржы негізінде қалада 17 секторға бөлінген ауқымды жұмыс істелуде. Дәл қазір Таңшолпанның тілшісі Таңшолпан Нышанбай Арыс қаласында іссапарда жүр. Әріптесіміз дайындап жіберген бейне үзіпке кезек берейік. Жойқын жарылыс орын алса да Серікбай ақсақал Арысқа асықты. Ошағының отын сөндірмей, қазығын өз қолымен қайта қалауға дәзір болды. Қуанышқа орай, баспанасына келтірілген зақым көлемді емес. Жұмысшылар аз уақыттың ішінде үйді қайта қалыпқа келтіруде. Найманбаевтар әулеті қайғылы оқиғаны көрген түсті ұмытып, туған қаласында жаңа өмір бастады.
40 жыл қырғын болса да ажал бөлек деген сөз. Халықтарға түрлігіп қашып осындай болған менен, бірақ бұл қала мен үшін өте сүйікті алтын қалам. Келгенше біз асығып жүрдік осы қаламызға қашан жетеміз деп. Сондықтан мен үшін бұл қала өте өзіме сүйікті қала. Мен бұл қаладан еш жаққа кетпеймін де, бұл уақытша оған тірлік әшейін. Мына біздің мамандар. Арыс қаласында 8408 жеке тұрғын үй мен 105 көп қабатты үй бар. Жарылыс салдарынан оның 90%-на зақым келді. 10%-ы жарамсыз деп танылды. Қалыпқа келтіру үшін қаланы 17 секторға бөліп, әр қайсына облыстарды бөліп, жауапты деп бекітті. Қала бойынша осы біздің көшелеріміз жылдан бітіп жатыр. Енді екі үйіміз қалды. Күннің ыстықтығына қарамай, осындай атсалысып, жылдан жұмыс жасап отқан балдарға көп көп рахметімді айтамын. Арыстық ағайынға қол ұшын беруге Қарағанды облысынан 120 адам келді. Жөндеуді 3 апта бұрын бастағандар 72 жеке 11 көп қабатты тұрғын үйді қайта қалыпқа келтіріп, аяқтауға шақ қалды. Таңғы сағат 5-тен тұрамыз. Мысалы 10 сағат, 11 сағат жұмыс жасап жатырмыз. Сол 72 тұрғын үйдің қазіргі таңғы 31-і бітті. Ал енді жаңағы 11 көп қабатты үйдің 519 квартирасы бар. 119 квартираның қазіргі таңғы 168 толық бітті. Сыртқы терезелердің бәрін орнады бітті. Енді оның ішкі есіктерін әрлеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осы 1 тамызға дейін бітіреміз бе деп бағдарлап жатырмыз. Баспанасы жарамсыз күйге түскен 100-ден астам адам Арыстағы мектепте уақытша тұрып жатыр. Оларға 20 ерікті таңнан кешке дейін жәрдем береді. Күніне 3 мезгіл ас әзірлеп, қажетті киім-кешекпен қамтамасыз етеді. Психологиялық көмек көрсетіп, еңсесін тіктеуге септігін тигізеді. Еріктілердің жұмысы мұндағы әрбір тұрғын шаңырағына оралғанша жалғасады. Арыс халқының басына түскен ауыртпалықты еліміз тұтас көтеріп, қиындықты жеңілдетуге күш салды. Дәл қазіргі уақытта арыстық балалардың жазғы каникулын тиімді өткізуіне әр өңірде жағдай жасалып отыр. Биылғы жылы Шығыс Қазақстан, Ақмола және Павлодар, Алматы облыстарында Арыс қаласының балалары саяхаттап барып қайтты. 28 шілдеден бастап Арыстың тағы 80 оқушысын еліміздің шығыс өңірі шақырып отыр. Президент тапсырмасына сәйкес Арыс қаласын қалпына келтіру бойынша негізгі жұмыстар 1 тамызға дейін аяқталу керек. Тұтас ел болып көтерген жүк қашанда жеңілдеп өйем. Дегенмен Арыстағыдай апатты оқиға енді қайтып қайталанбаса деген тілек бар іште. Енді бағдарламамызды басқа да тақырыптармен жалғастырамыз. Жылына 300 миллион тонна. Бұл үлкен цифрлар адамзат бір жылда өндіретін пластик қалдықтардың мөлшері. Біріккен ұлттар ұйымының мәлімдегенде 300 миллион тонна қалдықты жинау үшін 65 миллион контейнер қажет екен. Егер осы 65 миллион контейнерді бір қатарға тізіп шықса, планетамызды 10 рет айналып шығуға болады екен. Расында бүгінде жер беті экологиялық апатқа душар болып отыр. Бұл проблеманы түбегейлі жою үшін әрбір адам, әрбір мемлекет өзінен бастағаны жөн деп ойлаймын. Дәл сондай пайдалы бастаманы Нигерия жұртшылығы да қолға алған. Олар қалай әрекет етіп өз үлесін қосуда? Алдағы материалдан білейік. Оқу ақысы пластик бөтелкемен төленеді. Солай. Бұл Нигериядағы Лагос қаласының тұрғындары үшін жасалған қолайлы жағдай. Тұрмысы төмен отбасылардың балаларына білім алуға мүмкіндік берудің бірден-бір жолы. Әрі экологиялық жағдайды реттеуге көмектесер. Recycles Pay деп аталатын жоба аясында тұрғындар айына 2 рет бөтелкелерді қайта өңдеуге өткізеді. Әр 200 келісі $11-ді құрайды. Ал мектептегі бір семестрдегі оқу ақысы $24. Дәстүрлі балшық фестивалі оңтүстік Кореяның туризмін дамытуда. Осымен 22-ші рет өтіп жатқан шараға жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған туристер ағылады. Негізгі мақсат – балшықты саяжай мекендерін насихаттау. Пурион қаласындағы биылғы фестивальге жергілікті билік 55 ойын-сауық шарасын ұйымдастырған. Олардың қатарында балшықты күрес, жүгіру, би жарысы секілді қызықты ойындар бар. Аталмыш фестиваль шілденің 28-іне дейін жалғасады. Ең ыстық маусым айы осы жылы болды дейді мамандар. Аптап ыстық, қапырық ауа биылғы жылы батыстықтардың біраз мазасын алды. Ең ыстық ауа райы Ресей, Еуропа, Канада және Оңтүстік Америка елдерінде байқалды.
Тіпті америкалықтар ауа температурасы 43 Цельсий градустан асып кетеді деп болжап, қауіпті жылу толқынына дайындалуда. Ақштың ұлттық мұхиттар мен атмосфералық зерттеулер басқармасының мәліметінше, әлемдегі орташа температура 16,4 Цельсий градусқа көтерілген. Бірге таза Қазақстан елімізде осындай атаумен экологиялық акция басталды. Сенбі күні акция аясында Қоянды су қоймасын тазартып, 10 тонна қоқыс шығарылды. Бірге таза Қазақстан акциясына Нұр-Сұлтан қаласынан 1,2 мыңнан астам адам атсалысты. Экологиялық шараға қатысқан үкімет басшысы Асқар Мамин барлық өңір әкімдерімен жастар ұйымдарын осы бастаманы қолдауға шақырды. Иә, хэштег бірге, хэштег таза Қазақстан алдағы уақытта дәл осындай белгімен сіз осы акцияға қатысқан адамдарды, осы акцияны жалғастырып жатқан жұртшылықты көре аласыз және өзіңізде қатыса аласыз. Өз туған жеріңізді, мектептің ауласын, балабақшаның аумағын, аймақты асырлатып жинап тастап, осы хэштегпен белгілеп қойсаңыз, ары қарай сіз осы акцияның белсенді қатысушысы боласыз деген сенімдемін. Иә, ешқандай қиындығы жоқ дейсің ғой. Келісемін. Расында да қиын не бар? Дәл қазіргі орындалатын өлең осылай аталады: «Қиын не бар?» Ендеше Әділ Ахметовтың орындауындағы Мұқағали Мақатаевтың поэзиясына кезекті берейік. Мың құбылған қуаныштан, дерттерден, қиын не бар адам жанын зерттеуден? Мен келемін өз жанымды зерттеумен, бірде аяз, бірде жалын өрткеуден. Арзан не бар ойнауменен күлуден, қымбат не бар адам сырын білуден? Мен келемін өз сырымды білумен, кеше бұзып өкінемін бүгін мен. Жылдарымды еске аламын бүлінген, адамдардың жанымен жүрегін ойлайтынын. Бір адамдай білемін, ажырат алмай шуақ түнегін, танығанға мәз болып бінірегін. Бүгін басқа, кеше жақсы көргенім. Өз көзіме өзім ғажап сенбедім, кесірткедей ауыстырған өңдерін түсінбеймін қылығына пенденің. Жылдар бойы бірге жүріп бір күлген, жақыныңның жат боларын кім білген? Адамдарды зерттей алмай жүрмін мен, оны зерттеу мүмкін емес білдім мен. Шын мәнінде қиын ештеңе жоқ. Әсіресе Мұқағали Мақатаевтың осы өлеңін әсерлетіп оқыған Әділдің сөздерінен кейін шын мәнінде солай ойлайсың, түйіндейсің. Құрметті Таңшолпанның көрермені, біз хабарымызды жалғастырайық, иә? 5G туралы айтамыз. Енді бұрынғыдан 40 есе жылдамырақ телефон компаниялары қазір 5G сымсыз интернетін қолданысқа енгізіп, мобильдік қызметті өзге инновация әлеміне жетелеуге уәде беріп отыр. Биылғы жылдың сәуір айында алғашқы болып оңтүстік Кореяның ірі компаниялары бүкіл елдің аумағында 5G қызметін іске қосты. Америка Құрама Штаттарында бірнеше штатында осы сервисті енгізген жариялады. 5G сымсыз интернет жүйесінің 5-ші толқыны. Ол 2009 жылы пайда болған 4G-дан 100 есе тез жұмыс істеп, жылдамдықты секундына 10 гигабайтқа дейін жеткізеді. Иә, жеткен интернеттің 5-ші буыны енді біздің елімізге келеді екен, құрметті көрермен. Үкімет басшысы Асқар Маминнің айтуынша, жыл соңына дейін еліміздегі 2 мегаполисте жоғары жиіліктегі интернет орнатылады. Артынша дәл осындай сапалы желі 50 мыңнан астам ауылдарға да жетеді. Енді жылдам желінің игілігін көруге үміт еткендер өз алдына, бірақ дегенмен де одан үрейленіп отырғандар да бар. Себебі соңғы уақыттар әлеуметтік желілерде жылдам жұмыс істейтін электромагниттік желі денсаулыққа зиян болуы мүмкін деген алып-қашпа әңгіме өте көп тарап жатыр. Енді шынымен де солай ма? Бейне сюжеттен көрейік. Кесірінен гаджеттен бас алмайтындар көбейді. Смартфонына жүгінетін жұрт елімізге 5G келсе пайдасынан бұрын денсаулыққа зиян демес пе деп алаңдап отыр. Білікті онколог Уәлихан Жұмашев жұртшылықтың пікірімен келіседі. Оның айтуынша, жоғары жиіліктегі интернеттің электромагниттік толқындары адам денсаулығына кері әсерін тигізбей қоймайды. Себебі денедегі жасушалар толқындарға бейімделсе де бас ауруы жиілейді екен. Қан қысымының көтерілуі, жүрек дертінің болуы да түрлі сәулелердің әсерінен дейді ол. Бірінші, миға қатты әсер етеді екен. Екінші, біздің гормоналдық ағзаларға қатты әсер етеді. Ол жаңа
гипофизіміз, мидағы қалқанша безіміз, ұрық бездер, әйелдің еркектінде. Одан кейінгі жүрекке қатты әсер етеді. Жүрекке болғанда қан тамыр жасушасына, қан тамыр системасына, жүйесіне. Интернет арқылы интернет тудырады. Біз интернетті айтамыз 5G. Интернет электромагнит өрісін күшейтеді. Ал IT саласының мамандары 5G енгізгенімен ұлттық қауіпсіздікке мән берген жөн дейді. Осы мәселелер ескерілсе, 5-ші буын желінің тигізер пайдасы көп дейді. 5G-нің өзін алып келетін үлкен жаңалықтар болады. Ол дегеніміз адамда ең маңызды нәрсе не? Ол уақыт, ақпарат алмасу. Сондықтан да интернеттің таралу деңгейі мегабит емес, енді бірнеше гигабит секундына өсетін болады. Және де мысалы жертөлелерде широкополосная связь байланыс деп айтады. Енді жертөлелерде кезгеген жерде станциядан екінші станцияға бірден ауысып кету мүмкіндігі болғандықтан кезгеген жерде адам ешқашан да байланыстан да ажырамайтын болады. Елімізде интернетті дамытуға соңғы 10 жылда 1 триллион теңге қаражат жұмсалған. Биыл Қазақстан, Америка Құрама Штаттары, Оңтүстік Корея, Швейцария, Эстония сынды жаңа желіні пилоттық негізге енгізуге көшкен әлем елдерінің ондығына еніп отыр. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің өкілдерінің мәліметінше, жаңа желі әлі де тексеріледі. Адам денсаулығына зияны жоғары болса, рұқсат етілген мөлшерден асырмауды қадағалаймыз деп отыр. Я ширек ғасыр бұрын кабелдік теледидарда дәл осылай жүздеген жаңа арнаның өмірге келуіне түрткі болған еді. Сонымен қатар 5G жаңа ғаламдық технологиялық бәсекеге де жол ашады деген үміт бар. Швецияның Ericsson компаниясының зерттеуіне қарағанда 2024 жылға дейін мобильдік желімен тасымалданатын деректер көлемі қазіргіден 5 есеге өсіп, 5G әлем халқының 40% қамтиды. Яғни 5 жылдан кейін дүние жүзінде осы желіге 22 миллиард гаджет қосылмақ. Я, бұл дегеніңіз байланыс алмасатын миллиардтаған чип, сенсор, электроқұралдар және электроникалық заттардың жаңа буынына жол ашылады деген сөз. Ресми деректерге сүйенсек, еліміздегі мектеп оқушыларының 90% ұялы телефонды қолданады. Байланыс үшін, ақпарат көзі үшін телефон таптырмас құрал екені рас, алайда оның зияны да жетерлік. Смартфонды күніне 4 реттен артық пайдаланушылардың бас ауруы 3,5 есеге көбейіп, қан қысымы жоғарылап кетеді екен. Ал үнемі 1 сағаттан артық тоқтаусыз телефонмен сөйлесушілерде мейрагына шалғу қаупі бар. Бұл ақпарат қаншалықты рас? Иә, құрметті көрермен, бүгін халықаралық ми күні, осы орайда миға салмақ түсіретін не, миді зиянды дүниеден қорғау тақырыбында сәлден кейін невролог дәрігер Ақтөре Маратұлына сұрақ қоямыз. Сондықтан да сұхбатты өткізіп алмаңыздар дейміз. Иә, расымен телефонға телміріп, әлеуметтік желіде хат алмасу, ойын ойнау, кино көру, уақыт өлтірумен қатар денсаулыққа өте зиян екенін біле жүріңіз. Толығырақ Серік Жұмабектің материалында кезек берейік. Үйде жатсаң да сол телефонды құшақтап жатасың. Тұрсаң да ол телефонды біз қазір балаға да беріп қойдық. Кішкентай балдарымызды қарасаң, қазір маймылдың балдары секілді. Оны кейбір үлкен ағаларымызда ұстап алған, ой, бір шыртынан қарасан, гориллалар отырған секілді бар ғой. Иә, расымен адам құласа күліп, айфон құласа жылайтын заманға тап болдық. Телефонын туысындай жақын тартып, туғанындай жақсы көретіндер бар қазір. Мамандар виртуалды өмірге тәуелді болатындар, көбіне 10-18 жас аралығындағы жас өспірімдер деп топшылайды. Статистикаға жүгінсек, жастардың 69,2% әлеуметтік желіні күнделікті, 26,7% аптасына бір рет және 4,1% айына бір рет қолданады. Салдарынан жатбауыр, тұйық мінезді, ұмытшақ әрі ашушаң ұрпақ өсіп келеді деп дабыл қағуда. Психикалық тұрғыдан балаларда мынау эмоцияға тез берілу, сонымен бірге жаңағы балалардың бойындағы сабырлылықтың жоғалуы, шыдамсыздық, және балалар өз-өздерін мысалы игере алмау, өздерінің жасап жатқан әрекеттеріне бақылау жасай алмау, және басқалармен қарым-қатынас жасай алмай, олар көбіне жаңағы изоляцияланып қалады, болмаса қоғамдық ортамен араласпай тек өзіне виртуалды әлемге еніп кетеді. Бұлардың барлығы да балалардың психикасының дұрыс дамуына кері әсерін тигізеді. Ең бірінші мысалы физиологиялық тұрғыдан балаларға зиян тигізеді. Ол балалар мысалы омыртқа сүйектерінің дұрыс қалыптаспауы, көздің дұрыс көрмеуі, және де мысалы ойлаудың да шектелуі, осының барлығы осы
ұялы телефондардың зиянды әсерінен болып табылады. Ғалымдар телефонда 30 сантиметр, компьютерде 60 сантиметр, теледидарда 3 метр қашықтықтан қарау керек деп есептейді. Ал көз дәрігерлері 5 жасқа дейінгі балаға смартфонды мүлдем беруге қарсы. 5 жастан 8 жасқа дейін тәулігіне 5 минут, 10 жасқа дейін 8-10 минут, 15 жасқа дейін 15 минут, 18 жасқа дейін жарты сағаттан артық қолдануға болмайды деп тыйым салған. Жақында осы ресей ғалымдарының жүргізген деректері бойынша көптеген егеуік құйрықтарға осы смартфондардың кері әсерін, яғни зиян жақтарын көрсеткен болатын. Ол кезде толықта егеуік құйрықтардың көзінің көрмеуіне, яғни соқырлыққа алып келген мәлім. Осыны қорытындылай келсек, иммундық жүйеге әсер етеді балалардың, яғни ұйқышылдыққа көп алып келеді, электромагниттік сәулелердің көп түсуіне байланысты мидың ісігіне алып келеді, тәбеті төмен болуы мүмкін, құлшынысы аз болуы мүмкін балалардың. Осындай кемшіліктерге алып келеді. Қолданушылардың 48% ұялы телефонды шалбарының қалтасында ұстаса, 21% сөмкелерінде, 6% арнайы қораптарда, қалған 25% түрлі жерлерде ұстайтын көрінеді. Десе де, көзге көрінбейтін электромагнитті көрістер адам организміне өте үлкен зардап тигізеді. Пайдасы мен зияны қатар жүретін ұялы байланыс құрылғысына деген тәуелділікті жеңудің ең қарапайым жолы салауатта өмір салтын ұстану, табиғат аясында серуендеу және шығармашылықпен айналысу. Есіңізде болсын, кез келген техниканы дұрыс әрі орнымен қолдана білу, сауаттылық, қалыптан тыс пайдалану жеке басыңызға деген жауапсыздық болып табылады. Иә, сюжет болып жатқан уақытта біз студияға келіп жайғасқан невролог дәрігер Ақтөре Маратұлымен аз кем әңгімелесіп үлгердік. Жалпы енді сюжетте мынау қазіргі ұялы байланыс телефондарының миға зияндығы туралы айтып жатыр. Жалпы бүгін халықаралық ми күні ғой. Енді невролог дәрігер ретінде сіз не айтар едіңіз? Рахмет. Невролог дәрігер ретінде бүгін, яғни ми деген қазіргі таңдағы бұл ең қазіргі таңда ауқымды зерттеліп жатқан яғни мүше болып табылады. Адам организмінде ең басты мүше деп атасақ та болады. Өйткені кез келген басқа органдардан, басқа мүшелердің жаңа зақымдалу салдарынан ең соңынан осы миға әсер ету ең соңынан жүреді. Сондықтан қазіргі мидың зақымдалуын, яғни профилактикалық алдын алу шараларын жүргізу мақсатында қазір көптеген жерлерде осы Қазақстанның белді-белді жаңағы орталықтарында, медициналық орталықтарында қазіргі таңда ғылыми жобалар жүргізіліп жатыр, конференциялар жүргізіліп жатыр. Сондықтан қазіргі таңда осы ми ауруларының бір 80-90% осы 40-50 жас аралығынан жоғарғы жас аралығында кездеседі. Өйткені бұның бірден бір себебі адам организмдағы артериялық қан қысымының жаңа көтерілуі болып табылады. Ол артериялық қан қысым қазіргі таңда біздің азаматтарымыз, біздің еліміздің азаматтары қан қысымын енді бақыламайды. Профилактикалық шаралар туралы айтып жатырсыз ғой енді. Профилактикалық шаралар. Алдын ала қан қысымын реттеп отыру керек. Алдын ала бірінші қан қысымын реттеп, қан қысымын тексерістен өткізу керек. Ол қан қысымын тексеру үшін біздің мемлекетімізде барлық жағдайлар жасалынған біріншіден. Сол жағдайларға байланысты, мысалы, алдын ала келіп, жаңағы емханаға келіп, өздерінің қан қысымдарын тексеріп, қан анализдерін тапсырып, бір кішігірім осындай зерттеу шараларына өткізіп отыру керек. Иә, қымбатты көрермендер, біздің студиямызда невролог дәрігер қонақта бүгін. Егер де қоятын сұрақтарыңыз болса, өздеріңізді мазалаған сұрақтар болса, біз қазір тікелей эфирдеміз. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында жарияланып тұр. Ал енді Ақтөре мырза, жалпы ми аурулары деп жалпылама тілде айтамыз ғой. Қандай ауруларды жатқызады ми аурулары? Қазіргі таңда ең қауіпті аурулардың бірі, енді қолға алынып жатқан өте қарқынды түрде бұл инсульт болып табылады. Жаңағы ми тіндерінің зақымдану ауруы болып табылады. Ол біріншіден ол қан тамыр жүйесінің ауруы болып табылады. Именно ми қан тамыр жүйесінің жаңағы бұзылу салдарынан
осындай асқынуларға алып келеді. Бұл асқыну болып табылады, яғни жаңағы қан қысым ауруының асқынуы болып табылады, сол мида болады. Бірінші орында бүгінгі таңда қатты қауіпті инсульт. Иә, өте қауіпті, осы адам өміріне өте қауіпті, өлім жетім бұл жерде өте жоғары болып табылады. Барлық Қазақстан облыстарында осы қазіргі таңда зерттеулер жүргізіліп жатыр. Осы жүрек қан тамырлар ауруынан кейінгі екінші, үшінші орында алады. Негізгі себептері не де осы инсульттің? Қазіргі таңда бірінші ол артериалдық давление, артериалдық қан қысымы. Ең бірінші орында тұратын, өйткені осы артериалдық қан қысымын жаңағы дұрыс қадағаламағандықтан, салауатты өмір салтын сақтанбағандықтан, ол да бар. Дұрыс тамақтанбағандықтан, майонез мен кетчупты көбірек араластырып жейтіндер көп қой. Оның да әсері бар. Иә, оның барлығының әсері жаңа артериалдық қан қысымға әсер етеді. Ол артериалдық қан қысымының себебі болып табылады. Жаңағы дұрыс тамақтанбау, тұзды тағамдарды көп жеу, артық салмақтылық, қантты тағамдарды көп қолдану, жаңағы сахарный диабет деген сияқты аурулар осы жаңа артериалдық қан қысымының алып келеді. Ал артериалдық қан қысымы ол екіншілікті жаңа инсульттің алып келуіне. Вот сіз енді бірінші ең қауіпті аурулардың бірі инсульт дедіңіз. Одан кейінгі қандай ми аурулары өршіп отыр? Қазіргі таңда бұл ми ауруларының өзі өте ауқымды жаңағы ауқымды сфера дейді ғой. Ауқымды сфера болғаннан кейін бұл жерде өте көп. Қазіргі таңда мысалы әшейін бас аурудың өзі бірнеше түрлері бар. Ол мысалы мигрень деп жатады, мысалы кластерная головная боль дейді. И содан кейін обычно адамдар, қазіргі адамдардың мысалы көптеген уақыттары осы жұмыста өтеді, неде өтеді. Постоянно бір орында тұрады, қазір күн ыстық болғаннан кейін кондиционерді қосып қояды. Соның салдарының барлығы біздің жаңа орталық жүйке жүйесінің жаңа нервтеріне әсер етеді. Соның салдарынан осындай бас ауруларға алып келуі мүмкін. Сондықтан қазіргі таңда адамдарға мен айтып кететінім, как дәрігер ретінде, ең бастысы біздің ағзамыздың демалатын уақытысы бұл түнгі уақытта. Сондықтан осы түнгі ұйқыны дұрыстауымыз керек. Түнгі ұйқыны дұрыстаған кезде осы түнгі ұйқы ол адам организмінің жаңағы қалпына келуіне өте көптеген үлесі бар. Сондықтан осы түнгі ұйқыны и содан кейін біз айтамыз кез келген адамға, адам организмі бұл машина емес, темір емес, бұл адам шаршайды. Шаршағаннан кейін олар әрқашан біз режимді сақтауымыз керек. Мысалы, жұмыс пен демалыс уақыттарын әрқашан біз сақтап отыруымыз керек. Дұрыс айтасыз. Енді Ақтөре мырза, айтыңызшы, осы бас ауырып балтырсыздамайтын қазақ кемде кем бүгінгі таңда? Қазір бізді ауыл аймақ көріп отырып, енді мынау медициналық көмекке жүгіне алмайтын азаматтар бар, көп жағдайда шалғайда орналасқан ауылдарда. Енді осы бас ауырса, анальгин ішіп, болмаса бас ауырса, парацетамол ішіп, болмаса мынау ыстық шай ішіп басын қойдырып жатады. Жалпы енді бас бекерден бекер ауырмайды ғой негізі. Әлде бекерден бекер ауыратын кездер бола ма? Енді ол жағдайда енді бастың жаңағы нервпен қамтамасыз етілуі өте күрделі, яғни сыртқы нервтері болады, өзінің ішкі нервтері болады. Негізінде біздің қазақ халқының қазіргі таңда медицинасына өте осы президентіміз бар, неміз бар, мемлекет басшылары бар, өте қатты көңіл бөліп жатыр. Қазіргі таңда ауыл аймақ болсын, не болсын, медицинаға қарқынды түрде ол ауылдарда да біз осы жақында осы ауылдағы жаңа әріптестерімізбен жиналып бір конференцияда жолықтық. Оларда да үлкен бас ауырғанда ыстық шай ішудің себебін айтыңызшы. Жалпы қаншалықты пайдасы бар ыстық шай? Енді ыстық шай ішу деген бұл психологиялық тұрғыда кішкене адам өз өзінің жаңағыдай алдау енді ол бір жағынан дұрыс шығар. Алдау кішкене ол психологиялық тұрғыдан да миды сендіру арқылы адамның жаңағы нервтерін тыныштандырады.
Ал қазіргі медицинаның осындай дамыған заманында егер бас ауырса, ол дәрігерге міндетті түрде қаралу керек. Өйткені анау өте қауіпті аурулардың симптомдарының барлығы осы қарапайым бас аурудан басталуы мүмкін. Сондықтан қарапайым шай ішіп, парацетамол ішіп, қауіпті недегі дәрілерді ішіп, өйтіп осы бас аурудың симптомдарын басу немесе төмендетудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Бізге көрермендер хабарласып жатыр телефонымызға үздіксіз. Енді бір көрерменіміз хабарласыпты Жезқазғаннан. Күн бұлттанған кезде басым ауырады дейді. Бұған не деп жауап берер едіңіз? Ауа райының. Бұл кісілерде бұндай симптомдар қазіргі көп кездеседі. Сондықтан бұндай жағдайлар көбінесе үлкен адамдарда, артериялық қан қысымы бар адамдарда, яғни біз декомпенсация дейміз ондай жағдайда. Яғни уже ми тіндері артериялық қан қысымын постоянно жаңағыдай әсер ету салдарынан ми тіндері кейде шаршайды. Соның салдарынан ол кісілер мысалы ауа райының өзгергеніне байланысты, настроениесінің өзгергеніне байланысты оларда артериялық қан қысымы біз нестабильный дейміз, яғни тұрақты емес. Соның салдарынан осындай бас ауруларға алып келеді. Сондықтан осында ауа райы өзгерген кезде, не істеген кезде олардың қасында әрқашан жаңа қан қысымын өлшейтін аппараттар болу керек. Қазір кез келген дәріханада қан қысымын зерттейтін аппарат қойды ғой. Ерінбей барып, өзінің давлениесін көріп алуға болады. Ондай мүмкіндіктер бар. Ал енді бізге кеше сіз студияға қонаққа келеді дегеннен кейін Қызылорда облысынан тағы бір көрерменіміз хат жазады. Бұрын басым ауыратын еді, мына хиджама жасағаннан бері бас ауруым қойды дейді. Бұған сіз не айтар едіңіз? Дәрігер ретінде, кәсіби дәрігер ретінде. Енді хиджама деген бұл дәстүрлі емес емдеу шаралары ғой енді. Бұл хиджаманың да біздің қатты оған қарсылығымыз жоқ, өйткені бұл салада кішкене оқуымыз керек, зерттеуіміз керек. Мен өзім бұл хиджаманы, яғни бұл инвазивный дейді ғой жаңағыдай, тесу арқылы, денені тесу арқылы қан шығарады, яғни осы жаңағы клеткалық орталық. Арамқан деп айтып жатады негізі халық, қарапайым тілде. Негізінде қазіргі бұл кезінде жасалған шығар, кезінде медицинаның дамымаған заманында жасалған шығар. Қазіргі таңда көптеген мысалда қан ұйымайтын аурулары бар. Оның жасаудың да өзінің мысалда зерттеулерден өткізу керек. Мысалы сахарный диабетпен қан ауруымен ауыратын адамдар да бар. Оларда мысалы инвазивный жаңағы денеде тесік жасағаннан кейін жаралардың жазылуы екіталай болады. Қан тоқтамайтын аурулар бар. Көптеген адамдар өздері байқамайтын, біз мысалы анализдер алып жатқан кезде көптеген анализдерінде өзгерістер шығатын, адамдар өздері білмейтін аурулар болады. Сондықтан бұндай егер бас ауырса барып жаңағы хиджама жасады. Бірақ сіз мынаны айтыңызшы, Ақтөре мырза, негізі көп жағдайда бас ауырса дәрігерге барған уақытта бәрі емес, мен сізге айтайын, дәрігерлердің кейбіреулері ең оңай дәрілерді жазып бере салады. Жалпы бас ауруының диагнозын қалай анықтайды негізі? Енді бұл бас аурудың жаңа түрлері өте көп. Ал дәрігерлерге қазіргі таңда берілетін уақыт пациенттерді қарауға өте аз уақыт шектеулі. Шектеулі бұл. Пациенттер өте көп, дәрігерлердің саны аз болғаннан кейін. Бұл жерде, яғни біз өзің неврологический статус дейді, мысалы науқастың жалпы жағдайын қараймыз, көреміз, клиникалық түрде тұрғыда қарап, соған байланысты біз жаңа диагнозды қоямыз. Қан анализінен білуге болады ғой? Жоқ, қан анализінен ол білінбейді, неврологиялық аурулар. Осы қан анализі арқылы біз қосымша именно бас ауруына алып келетін ауруларды білуімізге болады. Кеше тағы бір көрерменіміз хабарласыпты, менингит ауруы өршіп отыр бүгінгі таңда. Жалпы менингит енді бұл туралы сіздің айтарыңыз, алып қосарыңыз. Менингит ауруы бұл жалпы инфекциялық ауру болып табылады. Миға инфекцияның түсуі? Мидың қабықшалары болады өзін. Сол мидың қабықшаларына инфекцияның түсуі арқылы соның қабынуы болып табылады.
бұл өте жаңағы острый дейді, өте тез дамитын ауру. Жаңағы бұл инфекциямен байланысты болуы мүмкін. Екінші вторичный дейді, екінші басқа аурулардың жаңа асқыну салдарынан дамуы мүмкін. Бұл ауруы да егер бұл аурудың да бірінші симптомы бұл өте қатты бас ауруынан басталады. Сондықтан кез келген бас ауырған жағдайда мен ойлаймын дәрігерге қаралу керек. Компьютерлік томография және магнитті томография деп айтып жатырмыз. Жалпы мына бастағы ісік деп айтамыз, мидағы ісік деп айтамыз. Оны қаншалықты жаңағы диагноз нақтылап қоя алады? Қазіргі таңда біздің нейровизуализация дейді, жаңағы компьютерная томография және магнитно-резонансная томография. Бұл қазіргі таңдағы бізге біздің жұмысымызды жеңілдеткен өте жақсы не. Біз кез келген инсульт болсын, инсульттің өзінің түрлері бар, жаңағы бас ми ісік аурулары кезінде де біз осы нейровизуализация, осы КТ-МРТ-ге өте көп жүгінеміз. Бұл жаңағы зерттеу құралдарының өте көмегі мол. 100% диагноз қойып бере алады ғой? Кейбір жағдайларда иә. 100% диагноз қойып бере алады. Енді бас ми ісік ауруларында 100% диагноз қояды. Ал енді емделу мәселесі елімізде қалай болып жатыр? Шетелдік мамандар бізге келіп жатыр. Жалпы біздің азаматтар шетелге барып, бұрын шетелге баратын еді, енді қазір елімізде де оны қолға алып жатыр. Енді медицина саласы бір орында тоқтап тұрмайды ғой. Басында алға жылжып отқаннан кейін осы шетелдердегі, енді конечно, мынау батыс Европа елдері бізді алда тұр, олар емдеу несі бойынша, олар баяғыдан алға қойылып қойған. Енді біз қазіргі таңда соларды қуып жету мақсатымен жүрміз. Сондықтан бізде шетелдерде бізде қазір оқу іс-шаралары өте көп жүргізіліп жатыр. Ол жағынан алла қаласа барлығы дұрыс болады деп ойлаймын. Мидағы ісік аурулары 100% емделе ме? Невролог дәрігер ретінде айтыңызшы. Мидағы іс ауруымен негізінде біз айналыспаймыз, невролог дәрігер ретінде. Жалпы енді неврология саласы. Иә, жалпы мидағы іс ауруларының өзі орналасуына байланысты, стадиясына байланысты, стадиясына байланысты, қатерлі, қатерсіз ісік аурулары, олардың да өздерінің түрлері болады. Соған байланысты там қай стадиясында қандай емді бастағанына байланысты болып жатады. Қазіргі таңда осы нейрохирургиялық центрде, бірінші қалалық ауруханада өте көптеген операциялар жасалып жатыр. Үміт бар. Үміт бар. Ақтөре Мырза, бүгін студияға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді дәрігер ретінде қандай кеңес берер едіңіз? Жалпы көрермендерімізге миды тыныштандыру үшін не істеу керек? Қысқа қайырсаңыз. Менің ойымша невролог дәрігер. Біздің өзіміздің ағзамызда бүкіл дәрілердің барлығы біздің өзіміздің ағзамызда. Сондықтан сол ағзамызда орналасқан нәрселерді жаңағы қуаттандыру мақсатында дұрыс тамақтануымыз керек, дұрыс жаңағы спортпен шұғылдану. Таза ауада серуендеу керек. Таза ауада серуендеуіміз керек. И жаңағы түнгі ұйқы дұрыс болу керек. И жаңағы жұмыс пен демалыс уақытын әрқашан қадағалап жүруіміз керек. Дұрыс айтасыз, қазір 21-ші ғасырдың ең бір қауіпті індеті ол смартфондар болып кетті. Мына телефонды алып түннің бір уағына дейін көзіміз ұйқыға кеткенше, тіпті кейбіреулерде ұйықтап жатып телефон бетіне құлап кеткен кездер де болды. Сондықтан да енді түнгі сағат 2-ге дейін, түнгі сағат 3-ке дейін кейбір көрермендер қазір ұйықтап жатқан болуы мүмкін олар енді. Осы телефонмен ұйқысын бұзып жатады көп жағдайда. Өзімізге байланысты десеңізші бәрі. Барлығы өзімізге байланысты. Дұрыс айтасыз. Ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде деп қазақ қалай керемет айтып кеткен десеңізші. Невролог дәрігер Ақтөре Маратұлы бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Тағы да рахметімізді айтамыз. Енді бүгін халықаралық ми күні. Осыған орай бүгін студияға арнайы шақырып отырмыз. Ал енді дәл қазір бізде жарнама, одан кейін ұлттық арнада қайта жүздесеміз. Рахмет көп-көп.
Ұлттық арнада таңғы шоу-пан, қымбатты көрермендер, бүгін белгілі әнші, халық әртісі Лаки Кисоглудың туған күні әнші 80 жасқа толып отыр. Құттықтап, зор денсаулық тілейміз. Я, 1949 жылы 10 жасында Қазақстанға жер аударылып келген Лаки Кисоглу Алматы консерваториясын оқып бітіргеннен кейін 70-ші жылдары Қазақ теледидары мен радиосының әншісі болған. Лаки ағамыздың орындауындағы көптеген әндер көрермен жүрегінен орын алды. Дәл қазір ертеректе айтқан бір әнінен үзінді тыңдап алудың реті келіп тұрған сияқты. Иә. Күнім қызыл күсінде, ұсынғанда алмайсың жұрын сәулем күсінде. Кеткенімде сәулем ай, айда жұрсын алла. Бұндағы қалды ғой, жүрегімде ән ойна. Иә, Бәкір Тәжібаевтың сөзіне жазылған Ескендір Хасанғалиевтің әні «Алматының алмасы» әнінен үзінді тыңдадық. Лаки Кисоглу Алматыдағы Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында дәріс бере жүріп, көп шәкірт тәрбиеледі. Нағима Исқалиевадан бастап, Жеңіс Ысқақова, Айжан Нұрмағамбетова, Сәкен Майғазиев секілді белгілі әншілер ол кісінің алдын көрді. Кейінгі буын Алмас Кішкенбаев, Динара Сұлтан, Әсен Жакетаева да Лаки Кисоглудан дәріс алған. Жалпы Лаки ағаны ерекше құрметтейтін адам көп сияқты. Оның есімі шын есімі Панделей екен. Бір сұхбатында өз айтқандай, үйде еркелетіп Панделаки деп атап кеткен. Содан қысқарып Лаки атанып кеткен екен. Ағамызға зор денсаулық тілейміз, құрметті көрермен. Ал енді қымбатты көрермендер, дәл қазір әсем әнге кезекті берейік. Лаки Кисоглудың жоғарыда айтқан шәкірттерінің бірі Динара Сұлтанның «Сый» бейнебаянын назарларыңызға ұсынамыз. Сүйдім сені, өзім болдың бақыт бастауы. Сүйдім мені, ойла бір күн көрмей басқаны. Аққандағы
иә, бұл ән маған ұнады, бірақ Даниярға ұнамады. Даниярдың өз ойы бар. Пікір білдіруден бас тартып отыр, сондықтан біз Таңшолпанның тақырыптарымен хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Мысалы, қазір жаз. Жаздың күні көбіміз уақытымызды саябақта өткіземіз. Әсіресе жас балалары бар ата-аналар мен сияқты саябақтарға барып, серуендегенді тәуір көреміз. Ал саябаққа баламен барсаңыз, алдыңыздан балмұздақ, жүгері, тәтті мақта, неше түрлі дүние шығады. Ал содан кейін әпермей көр балаға. Иә, естеріңізде ме, баяғыда бала кезімізде сол үлпілдек аппақ мақтаны жеуге қатты қызығатын едік қой. Қазір оның түр-түрі бар. Балаларды қызықтыру керек амалдар қарқынды жүріп жатыр. Оның барлық жолдары қарастырылған дейсің ғой. Мұндай тәтті мақталар, жаңа өзің айтқандай, Данияр, алғаш рет 19-шы ғасырдың бас аяғында дайындалған екен. Бастапқыда қантқа түрлі жемістерді қосып, әбден қайнатқан. Сосын оны жіңішке жіп тәрізді формаға келтіріп, таяқшаға орап ұсынған. Ал қазірге дейін қолданылып жүрген тәтті мақта дайындауға арналған аппаратты Уильям Моррисон және Джон Уортон 1893 жылы патенттеп алыпты. Сөйтіп олар аз мөлшердегі қанттан тәтті жасап, ақшаға кенелудің жолын тапқан екен. Бір ғана мысал, 1904 жылы Сент-Луисте өткен әлемдік көрме кезінде олар тәтті мақтаның 69 мыңға жуық қорабын сатқан. Алғашында тек ақсүйектердің қолы жеткен тәтті бүгінде барлық жерде бар. Ақшаң болса болды. Енді бағасы да анау айтқандай қымбат емес қазір. Бірақ оның зиянды жағы да көп. Себебі жазды күні саябақта, көшеде, жағажайда, кез келген жерде сатып тұрады. Шаң, тозаң, шыбын, шіркей, ауаға тараған түрлі заттар бар. Санитарлық, эпидемиологиялық жағдайға мүлдем қайшы. Иә, дәрігерлерде оны балаға бермеуге кеңес береді, өйткені ол қанттан дайындалады. Қант тіс ауруына, диабетке, ішек инфекциясына, тіпті жүрек қантамыр ауруларына әкелуі мүмкін. Иә, соңғы мәліметтерге сүйенсек, әлемде 425 миллион адам диабетке шалдыққан екен. Ал Қазақстанда ересектердің 38% диабет алдында тұрса, 8,2% диабетпен зардап шегіп жүр. Сондықтан тәттіні таңдарда абай болу керек, ардақты ағайын. Әсіресе тәтті мақтаны балаға байқап беріңіз. Дәмі тіл үйіретін тәтті мақтаны саябақтың кез келген бұрышынан табасыз. Маусымдық бизнес көзі саналатын кәсіптің бұл түрімен оп-оңай қалтаңызды қампайтуға болады. Сұраныста аз емес өйткені. Тәтті мақтаны дайындау үшін аппаратын сатып алсаңыз жеткілікті. Бар жоғы 50-60 грамм қантты оның тетігіне салып қыздырасыз. Құрылғы ысый бастағанда қант еріп аппаратта ұсақ кристалдан үлпілдек мақта тәріздес тәтті пайда болады. Оны таяқшаға жинасаңыз қажет формаға келе қалады. Көптеген елдерде бүгінгі таңда тәтті мақтаның өзін ерекше әдіспен ұсынады. Онымен түрлі мүсіндер, мультфильм кейіпкерлерін де жасайды. Керек десеңіз ырғала билеп те береді. Бар болғаны 60-70 грамм тартатын осындай тәтті мақтаның бойында 400 калория бар. Және ол 100% тәтті қанттан тұрады. Демек, бұл сіздің ағзаңызда әртүрлі диабет, метаболизм секілді ауруларды тудыруы мүмкін. Және жүрек қан тамырларына да өзінің кері әсерін тигізеді. Ал бұл жөнінде мамандар не дейді? Қант ең алдымен адамның қанының құрамындағы глюкоза мен инсулиннің нормасын шамадан тыс көбейтіп жібереді. Оның салдарынан бүйрек ауруы пайда болады және адам ағзасындағы түрлі бактериялар, сонымен қатар колит аурулары осы адам ағзасындағы қанттың көбеюінен пайда болады. Әсіресе 15 жасқа дейінгі балаларға көп жеуге болмайды бұл өнімді. Өйткені ағзада инсулиннің көбеюі қант диабетіне әкеледі. Одан бөлек жасөспірім шаққа дейін баланың тісі мен қызыл иегі әлсіз болады. Оларды зақымдап алмау үшін тәтті мақтаны айына бір рет ұсыныңыз, бірақ мөлшері 40 граммнан аспасын. Айтпақшы, түрлі бояу консерванттар қосылмаған ақ түстісін таңдаңыз. Өзіміз байқай бермейтін осындай ұсақ дүниелер денсаулығымызға өзінің едәуір зиянын тигізуі мүмкін. Бастысы, мөлшерден аспаңыз. Осы сюжетті түсіру барысында біздің редакторымыз Сымбаттың қан құрамындағы қант
бірнеше есеге ұлғайып кетті деген. Әрине мен қалжыңым ешкімге ұнамаған сияқты. Әрине баланы тәттіден шектеу қиын дегенмен барынша мұқият болған жөн деп ойлаймын, құрметті көрермен. Егер сіз балаға тәтті мақтап алып беретін болсаңыз, ең бірінші сатушының санитарлық кітапшасын сұрап көріңіз. Оны сатып тұрған орынды, мақтаны дайындайтын аппараттың тазалығына ерекше мән беріп алыңыз. Сондай-ақ тәтті мақтаның ақ түрін, яғни боялмағанын алған жөн. Себебі түрлі қоспалар, ароматизаторлар балаға аллергия беруі мүмкін. Иә, әсіресе санитарлық кітапша деген жақсы келді. Кітапшаңыз бар ма деп? Кітапшаңыз беріңізші, кітапшаңыз беріңізші. Бірақ әр адамның сұрауға құқығы бар ғой, иә. Бар, енді мен де сұрап көргем негізі 2-3 жерде, бірақ көрсеттім. Жоқ, қайда? Бірақ сен сонда да сатып алдың ба? Мен содан кейін кешірдім, жарайды беріңіз дедім мен. Жоқ, сатып алған жоқпын, бірақ дегенмен де енді санитарлық жағдай сақталу керек деп ойлаймын. Жалпы тәтті де зиян, ащы да зиян, майлы да зиян. Енді қайтпек керек. Не жеуіміз керек, не ішуіміз керек. Әрине мөлшерін бекітілген нормасын сақтау керек. Күн ыстықта ішетініз газды сусындар, бұл нағыз зиянды өнімдер, міне сол. Иә, ғалымдар газдалған сусынның кесірінен әлемде жыл сайын күлкілі емес, әрине 180 мың адам дүниеден өтіп кететінін айтып отыр. Артық салмақтан зардап шегетін жандардың көбісі осы сусынды мөлшерден көп ішіп қойғаны анықталған. Иә, шынымен де газдалған сусынды қаншалықты көп ішсең, соншалықты ол өзіне тарта бере ма, қайта-қайта ішкің келе береді. Иә, оның өзі қаншалықты зиян екенін көрсетіп тұрған сияқты. Иә, шынымен де бұл адамның асқазанының кілегейлі қабықшаларын қоздырып, гастритке, іштің кебуіне әкеледі. Әсіресе асқазан ішек құрылысы, жаңа мен айтып өткендей, ауыратын кісілерге мұндай сусындарды ішуге мүлдем болмайды. Уақыттың байқаусыз сырғитыны сияқты адам организміндегі кейбір өзгерістерде сағат тілі жылжыған сайын біліне бастайды. Мамандар көпшілік мән бере бермейтін, зиянын білсе де қаупінен сескенбейтін тағамдар мен сусындардың бүкіл әлемдік статистикаға әсер етіп отырғанын айтып дабыл қағады. Газдалған сусындарды жиі ішу салдарынан әлемде жыл сайын 180 мыңнан астам адам көз жұмады. Бір жаңағы стакан газдалған сусында біздің сараптама бойынша 8 кесек қант табылады. Әрине бұл үлкен мөлшерде қант. Сіз мысалы бір стакан газдалған сусын ішкенде 8 кесек қант жегендей боласыз. Бұларды көп мөлшерде қолданатын болса, бұл қант диабетіне әкеліп соғуы мүмкін. Және де мысалға айтатын болсақ, бір стакан газдалған сусынды ішіндегі қоспаларын ағзадан шығару үшін 1 литрден көп су ішу керек. Иә, тұтынушылардың көпшілігі қантты сусындардың зиянын түсінгендіктен бекен, өндірушілер де айлаға басты. Сусынның қаптамасына қантсыз деп айдар тағып, салауатты өмір салтын ұстанатындардың талғамынан шығуға тырысқанымен, мамандар ол жұмбақтың да шешімін тапты. Кейбір өндірушілер бізде қантты қант алмастырушы аспартам қоспасымен алмастырады да, жаңағы сыртқы қаптамаға қантсыз деп жазылады. Бірақ бұл қантсыз адам ағзасына зиян емес деген мағынаны білдірмейді, себебі аспартам қоспасының өзі ағзада аллергиялық реакцияны қоздыратын қоспа болып келеді. Бұл мысалға айтатын болсақ, тамақтың жыбырлауы, асқазан қыжылы, осының барлығы аспартам қоспасының арқасында болып келеді. Сондай ақ күні-түні жұмыс істеп шаршаңқылықты бір құты сусынмен басқысы келетіндерге мамандар мынаны ескертеді. Энергетикалық сусындар құрамындағы кофеин жүйке жүйесінің, жүрек соғысы жиілігінің бұзылуына, сондай ақ бас ауруына алып келеді. Тіпті көрші мемлекеттерде бірнеше энергетикалық сусынды қатарынан ішкен адамның жүрегі тоқтап қалған да жағдайлар орын алған. Газдалған сусындардың құрамындағы лимон және алма қышқылы ересек адам тісінің эмалін жұқартса, ортофосфор қышқылы сүйектегі кальцийдің шайылуына алып келеді. Әсіресе буыны қатпаған, сүйегі қатаймаған балаларға бұл сусынның зардабы тым ауыр болуы мүмкін. Сондай-ақ мамандар тетрапакеттегі шырындардың зияны газдалған сусындармен бірдей деңгейде болатынын анықтады. Балаларға арналған сусын тіпті ересек адамның ағзасы үшін қауіпті. Ең бір үлкен зияны ол газды сусын, құрамындағы газ және ана қызыл түстілері, әсіресе қоңыр қышқыл
қызыл түстілері біздің ағзамыздағы кальцийді жеп қояды. Ол деген сөз түстің сарғайып кетуі, түстің тезірек шіруі, жалпы құрттың түсуі. Сондықтан бүгіннен бастап Данияр қою керек. Мен шындайтын ба? Иә, шындайтын ба? Жаңа дизи деп айтып жатырғанда жарнама болып кеттесің, бірақ дегенмен де сондай ана қуат беретін. Мен өмірімде ішіп көрмеппін. Дәмін білмейді екен. Таурин мен кофеин қосылған сусындар деп айту керек. Иә, дәмін білмейді екен. Әлі күнге дейін ол қандай дәмде? Шындайтын. Алып берейін ба қазір эфирге? Жоқ, маған қажеті жоқ. Мен білмеймін. Сіздің тазалығыңызға тәнті болып отырмын. Қазір ағзаңыздың қызықты мәлімет айта кетейік енді құрметті көрермен, тақырыпты кішкене өзгертіп. 19-шы ғасырда жаңа түсіп отырмыз ғой. Сарғыш түс сәнді болған. Сол кезде көпшілік түстерін арнайы сары түске боятқан екен. Иә, шынымен де қызық мәлімет екен. Жұрт тісін ағарта алмай жүрсе, бұл да трендте болған екен ғой кезінде. Иә, сарғайған тісін адамдар шынымен ағартуға әлек, оның көптеген жолдарын іздейді. Ең қарапайым түрі тісті, меніңше, жиі тазалау керек сияқты. Дұрыс статистика бойынша адамдар орта есеппен өмірінің 38 сағатын тіс тазалауға жұмсайды. Негіз адам ағзасындағы кальцийдің 99% тісте болғандықтан күтімді жақсартқан жөн. Ағартқан жағдайда да тіске зиян тигізбеудің жолдарына мән беру керек. Үйде тісті ағартудың тиімді жолдарын келесі бейнеүзіктен көріңіздер. Тілшілеріміз арнайы сіздер үшін жинады сол топтаманы. Маржандай аппақ тіс, жарқыраған голливудтық күлкі. Бұл нәтижеге күн сайын қою қара шай, газды сусын, кофе ішетін қауымның жетуі қиын. Дегенмен үй жағдайында қолжетімді қоспалар мен тісті ағартуға болады. Ол үшін ассодасын сумен араластырып, мақта арқылы тісті байыппен сүртеміз. Бұл тісті ағартып қана қоймай, ауыз қуысындағы бактерияларды азайтады. Соданы құрғақ қалпында тіс щеткасына салып тазалауға да болады. Кейіннен жылы сумен шаямыз. Ескертетін жайт, тісті ассодасымен екі аптада бір рет тазалауға жет. Тісті лимонмен тазалау да нәтиже береді. Тек мұның пайдасынан зияны басым. Өйткені тісті сезімтал етіп, эмальға зиянын тигізеді. Салдарынан қызыл иек жиі қанауы мүмкін. Мамандар тісті күніне екі рет, яғни таңертең және кешке тазалау аса маңызды дейді. Осы арқылы тісті ақ қалпында сақтауға болады. Сондай-ақ тұз бен судан жасалған тұмбада ауыз қуысындағы қалдықтарды тазартып, оң әсерін тигізеді. Тісті жылына екі рет, 6 ай сайын тазартып, мүмкіндігінше ағартқан жөн. Бұл процедура үш кезеңнен тұрады. Алдымен ультрадыбысты құрылғымен тазартады. Кейін жоғары қысымды аппарат арқылы ұнтақты сумен араластырып, қалдықтардан арылтады. Соңында минералға бай паста мен эмальға зиянын тигізбей ағартады. Иә, жапон тіс дәрігерлері 14 мың емделушіні бағалап, тісіне күніне 3 рет тазалаған адам артық салмақтан аз зардап шегетінін анықтап үлгеріпті. Иә, шынымен де өте қызық ақпарат. Дегенмен тіс күтімі қашанда өте маңызды. Не болды, Данияр? Отыра алмай кеттім. Жарнаманы күтіп отырмын, қашан жарнама болады екен деп. Иә, әсіресе балалардың тісіне, Данияр, сенің қыздарың әлі кішкентай, ұқыпты қарап күтім жасауды үйретіңіздер. Маржандай тіс адамның көркі. Иә, асықса, дәл қазір бізде жарнама. Эфирде Таң Шолпан, өздеріңізбен қайта жүздесіп отырмыз. Енді қызықты ақпараттар легін жалғастырайық. Иә, жарнама 5G жылдамдығындағы интернет сияқты өте шықты. 5G демекші, бұрынғыдан 40 есеге жылдамырақ телефон. Компаниялары қазір 5G сымсыз интернеттен қолданысқа енгізіп, мобильдік қызметті өзге инновация әлеміне жетелеуге уәде беріп отыр. Данияр. Иә, биылғы жылдың сәуір айында алғашқы болып Оңтүстік Кореяның ірі компаниялары бүкіл ел аумағында 5G қызметін іске қосты. Америка Құрама Штаттарында бірнеше штатында осы сервисті енгізген жариялады. 5G сымсыз интернет жүйесінің 5-ші толқыны ол 2009 жылы пайда болған 4G-дан 100 есе тез жұмыс істеп, жылдамдықты секундына 10 гигабайтқа дейін жеткізеді. Жеткізген интернеттің 5-ші буыны енді бізге де келмек. Яғни сіз фильмді WhatsApp арқылы жібере алатын боласыз. Иә. Үкімет басшысы Асқар Маминнің айтуынша, жыл соңына дейін еліміздегі 2 мегаполисте, менің үмітімше ол Астана мен Алматы, жоғары жиеліктегі интернет орнатылады. Артынша дәл осындай сапалы желі 50 мыңнан астам ауылдарға жетеді. Иә, жылдам желінің игілігін көруге үміт еткендер өз алдына, одан үрейленіп отырғандар да бар. Себебі жылдам жұмыс істейтін электромагниттік желі денсаулыққа да зиян болуы мүмкін деген алып-қашпа әңгіме де көп. Шынымен де солай ма? Қазір интернеттің кесірінен гаджеттен бас алмайтындар көбейді.
смартфонына жиңілетін жұрт елімізге 5G келсе пайдасынан бұрын денсаулыққа зиянды емес пе деп алаңдап отыр. Білікті онколог Уәлихан Жұмашев жұртшылықтың пікірімен келіседі. Оның айтуынша жоғары жиіліктегі интернеттің электромагниттік толқындары адам денсаулығына кері әсерін тигізбей қоймайды. Себебі денедегі жасушалар толқындарға бейімделсе де бас ауруы жиілейді екен. Қан қысымының көтерілуі, жүрек дертінің болуы да түрлі сәулелердің әсерінен дейді ол. Бірінші, миға қатты әсер етеді екен. Екінші, біздің гормональдық ағзаларға қатты әсер етеді. Ол жаңағы гипофизіміз, мидағы қалқанша безіміз, ұрық бездер әйелдің еркектінде. Одан кейінгі жүрекке қатты әсер етеді. Жүрекке болғанда қан тамыр жасушасына, қан тамыр системасына, жүйесіне, интернет арқылы интернет отырады. Біз интернет деп айтамыз, 5G, интернет электромагнит өрісін күшейтеді. Ал IT саласының мамандары 5G енгізгенімен ұлттық қауіпсіздікке мән берген жөн дейді. Осы мәселелер ескерілсе, 5-ші буын желінің тигізер пайдасы көп дейді. 5G-нің өзін алып келетін үлкен жаңалықтар болады. Ол дегеніміз, адамда ең маңызды нәрсе не, ол уақыт, ақпарат алмасу. Сондықтан да интернеттің таралу деңгейі мегабит емес, енді бірнеше гигабит секундына өсетін болады. Және де мысалы жертөлелерде широкополосная связь байланыс деп айтады. Енді жертөлелерде кез келген жерде станциядан екінші станцияға бірден ауысып кету мүмкіндігі болғандықтан кез келген жерде адам ешқашан да байланыстан да ажырамайтын болады. Елімізде интернетті дамытуға соңғы 10 жылда 1 триллион теңге қаражат жұмсалған. Биыл Қазақстан, Америка Құрама Штаттары, Оңтүстік Корея, Швейцария, Эстония сынды жаңа желіні пилоттық негізге енгізуге көшкен әлем елдерінің ондығына еніп отыр. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің өкілдерінің мәліметінше, жаңа желі әлі де тексеріледі. Адам денсаулығына зияны жоғары болса, рұқсат етілген мөлшерден асырмауды қадағалаймыз деп отыр. Ширек ғасыр бұрын кабельдік теледидар да дәл осылай жүздеген жаңа арнаның өмірге келуіне түрткі болғанды. Сонымен қатар 5G жаңа ғаламдық технологиялық бәсекеге жол ашады деген үміт бар. Швеция мемлекетінің Ericsson компаниясының зерттеуіне қарағанда 2024 жылға дейін мобильдік желімен тасымалданатын деректер көлемі қазіргіден 5 есеге өсіп, 5G әлем халқының 40% қамтиды. Яғни 5 жылдан кейін дүние жүзінде осы желіге 22 миллиард гаджет қосылмақ. Бұл дегеніңіз байланыс алмасатын миллиардтаған чип, сенсор, электроқұрал және электроникалық заттардың жаңа буынына жол ашылады деген сөз. Бірақ смартфонды ұзақ уақыт қолдану сіздің балаңызға, ағзаңызға зиян екенін ұмытпаңыз. Келесі бейнесюжетте бұл туралы толық айтамыз. Үйде жатсаң да сол телефонды құшақтап жатасың. Тұрсаң да ол телефонды біз қаз балаға да беріп қойдық. Кішкентай балдарымызды қарасаң, қан маймылдың балдары секілді. Оны кейбір үлкен ағаларымыз да ұстап алған. Ой, бір шыртынан қарасаң, гориллалар отырған секілді бар ғой. Расымен адам құласа күліп, айфон құласа жылайтын заманға тап болдық. Телефонын туысындай жақын тартып, туғанындай жақсы көретіндер бар қазір. Мамандар виртуалды өмірге тәуелді болатындар көбіне 10-18 жас аралығындағы жас өспірімдер деп топшылайды. Статистикаға жүгінсек, жастардың 69.2% әлеуметтік желіні күнделікті, 26.7% аптасына бір рет және 4.1% айына бір рет қолданады. Салдарынан жат бауыр, тұйық мінезді, ұмытша қара, ашушан ұрпақ өсіп келеді деп дабыл қағуда. Психикалық тұрғыдан балаларда эмоцияға тез берілу, сонымен бірге жаңа балалардың бойындағы сабырлылықтың жоғалуы, шыдамсыздық, және балалар өз-өздерін мысалы игере алмау, өздерінің жасап атқан әрекеттеріне бақылау жасай алмау, және басқалармен қарым-қатынас жасай алмай, олар көбіне жаңағы изоляцияланып қалады, болмаса қоғамдық ортамен араласпайды, тек өзіне виртуалды әлемге еніп кетеді. Бұлардың барлығы да балалардың психикасының дұрыс дамуына кері әсерін тигізеді. Ең бірінші мысалы физиологиялық тұрғыдан балаларға зиян тигізеді. Ол балалар мысалы омыртқа сүйектерінің дұрыс қалыптаспауы, көздің дұрыс көрмеуі және де мысалы ойлаудың да шектелуі, осының барлығы осы ұялы телефондардың зиянды әсерінен болып табылады.
Ғалымдар телефонды 30 сантиметр, компьютерді 60 сантиметр, теледидарда 3 метр қашықтықтан қарау керек деп есептейді. Ал көз дәрігерлері 5 жасқа дейінгі балаға смартфонды мүлдем беруге қарсы. 5 жастан 8 жасқа дейін тәулігіне 5 минут, 10 жасқа дейін 8-10 минут, 15 жасқа дейін 15 минут, 18 жасқа дейін жарты сағаттан артық қолдануға болмайды деп тыйым салған. Жақында осы Ресей ғалымдарының жүргізген деректері бойынша көптеген егу құйрықтарға осы смартфондардың кері әсерін, яғни зиян жақтарын көрсеткен болатын. Ол кезде толықта егу құйрықтардың көзінің көрмеуіне, яғни соқырлыққа алып келген мәлім. Осыны қорытындылай келсек, иммундық жүйеге әсер етеді балалардың, яғни ұйқышылдыққа көп алып келеді, электромагниттік сәулелердің көп түсуіне байланысты мидың ісігіне алып келеді, тәбеті төмен болуы мүмкін, құлшынысы аз болуы мүмкін балалардың. Осындай кемшіліктерге алып келеді. Қолданушылардың 48% ұялы телефонды шалбарының қалтасында ұстаса, 21% сөмкелерінде, 6% арнайы қораптарда, қалған 25% түрлі жерлерде ұстайтын көрінеді. Десе де, көзге көрінбейтін электромагнитті көрістер адам организміне өте үлкен зардап тигізеді. Пайдасы мен зияны қатар жүретін ұялы байланыс құрылғысына деген тәуелділікті жеңудің ең қарапайым жолы салауатта өмір салтын ұстану, табиғат аясында серуендеу және шығармашылықпен айналысу. Есіңізде болсын, кез келген техниканы дұрыс әрі орнымен қолдана білу, сауаттылық, қалыптан тыс пайдалану жеке басыңызға деген жауапсыздық болып табылады. Негізі жалпы бір жағынан мобильді телефонға түбегейлі тыйым салу да мүмкін емес сияқты, себебі қазіргі уақытта құндылықтар өзгерген. Смартфон жоқ оқушы өзге балалардан бөлектеніп, бұл жағдай оның психологиясына кері әсерін тигізуі мүмкін, дискриминация пайда болады. Иә, екіншіден телефон адамдар үшін, тіпті мектеп оқушысы үшін де нағыз қарым-қатынас құралы. Үзіліске шыққанда телефон арқылы ақпарат алмасады, смартфондағы сурет, видеомен бөліседі. Иә, жоқ дегенде тобымен тұра қалып селфи жасайды дейсің ғой. Енді бұл кезде смартфон оларды бір-біріне жақындастыратын құралға айналды. Сондықтан да оған тыйым салу оқушылардың араласуына тыйым салу болып шығуы да әбден мүмкін. Иә, сөз жоқ, смартфон қазіргі Z ұрпақтың қарым-қатынас құралы. Үйдегі ата-ана үшін де баласымен байланыстың жақсы бір тәсілі, хабар алмастыруға таптырмас мүмкіндік, әсіресе қалада жүрген кезде керек зат. Жарнамалап болдық телефонды, енді өзге де тақырыптағы осы секілді ақпараттарды көріп шығайық, содан кейін тікелей эфирге қайта ораламыз. Бүгін шіліңгір шілденің 22-сі, бүгін халықаралық ми күні. Осы орайда бірер кеңес айтып өтейік. Миді да шынықтырып, жаттығу жасап тұру керек дейді ғалымдар. Яғни жұмыс істету керек. Бес тәсілін айтайық. Иә, бірінші тәсілі ол пазл құрастыру. Бәрімізге таныс мынадай сіздер көріп отырған пазлды 18-ші ғасырда белгісіз география мұғалімі ойлап тапқан екен. Ол басында география картасын бірнеше бөлікке қиып, оқушыларынан қайта құрастыруға тапсырма беріп жүрді. Осылайша пазл ойыны пайда болған. Ал қазір оны логиканы жетілдіруге, баланың моторикасы мен шыдамдылығын дамытуға қолданады. Пазлдар үлкен кісілерге де керек, себебі онымен жұмыс істеу ми жұмысын жақсартады. Егер кешке жақын 20 минут пазл құрастыруға уақыт тапсаңыз, ол сіздің ойлау қабілетіңізді жақсартады, әрі жаныңызға бір сәт тыныштық сыйлайды. Иә, екінші тәсілді айта ғой. Өте қызықты екен, яғни пазл құрастыру. Енді екінші тәсіл ол әрине тіл үйрену. Қазіргі заман адамына бірнеше тіл білу қажет. Десек те бірнеше тілді үйрену ол адамның есте сақтау қабілетін күшейтеді. Солай емес пе? Иә, өте дұрыс айтасың. NeuroMate журналы жүргізген эксперимент нәтижесінде шет тілін үйрену балалардың ми жұмысын жетілдіріп, қарттарды Альцгеймер ауруынан сақтайтыны анықталған.
Иә, үшінші ол видео ойындар. Ақштың психолог ғалымы Джеймс Алайн спорттың адам денесін жаттықтыруға маңызы қандай болса, компьютерлік ойындар адам миын жаттықтырады деген қорытынды жасапты. Әрі видео ойындар адамның көруінде жетілдіре түседі екен. Әрине, ойындың да шегі бар, күніне бір сағаттан аспауы керек. Төртінші тәсіл спорт. Ақылды адамдар ежелден ақ уақытының белгілі бір бөлігін спортқа арнаған. Мәселен, Сократ күреспен айналысқан, Иммануил Кант күніне ондаған шақырым жаяу жүрген. Мұндай мысалдар көп, себебі физикалық белсенділік мидың белсенділігін ерекше әсер етеді белсенділігіне. Физикалық жаттығулар мидың нейрондық байланысын күшейтіп, жұмысын жақсартады. Сондықтан жаяу жүріп бір уақыт жүгіруді әдет қылғаныңыз жақсы болады. Енді соңғы тәсіл ол музыка тыңдау. Музыка классикалық болсын, иә. Жалпы ән тыңдау бұл миды шынықтырады. Енді сондықтан да қымбатты көрермендер, әдемі ән тыңдайық. Дәл қазір Төреғали Төрәлі және Есмаханның орындауында Алло әні. Ал тыңдайық. Қарсы алыңыздар, үлгіргенде. Жаңа осы бейнебаянда Төреғали да, Ерке де өте жақын ұстады. Құлаққа телефонды. Өте зиян ғой.
бейнеклипті түсіру барысында миына ұзақ зақым келді дейсіз ғой. Зақым кетті шынымен. Ең бастысы бүгін енді халықаралық ми күні. Сондықтан да миды сақтау керек. Ал миды сақтау үшін ең дұрысы миды демалдырып тұру керек. Дұрыс айтасыз. Ол үшін ән тыңдау керек. Ал негізі енді танымды ақпараттар легін ары қарай жалғастырайық ардақтаған. Елордада дәстүрге айналған миды тынықтыруға арналған Ярко Кросс фестивалі өтті. Түрлі түсті бояумен ерекше бұл шара биыл 7-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бір айтқанымды қайталап кеттім ғой. Бірнеше жылдан бері еліміздің бірқатар аймағында өтетін шараға қатысуға ниет білдіретіндердің саны өсіп жатқаны байқалады. Негізі Үндістанда пайда болған Ярко Кросс шарасы бүгінгі таңда 60-тан аса мемлекетте жыл сайын өтеді. Ал біздің елдегі шараның орны тіптен бөлек. Фестиваль аясында жиналған қаржы экологиямызды жақсартуға жұмсалатынын айта кетейік. Ағаш отырғыз қорына қолдау көрсетуге биыл 1500-нан аса адам жиналған екен. Толығырақ енді осы сюжеттен көріңіз. Таңмен таласа оянған елорда тұрғындарының басын қосқан Ярко Кросс фестивалі ғажап әуенмен басталды. Қатысушылар алдымен аспан астында ырғала би билеп, бойын қыздырып алды. Өйткені олар бүгін 5 километр қашықтықты бағындырады. Ең қызығы қатысушылардың жас ерекшелігінде шектеу жоқ. 3 жастан асқанның бәрі шараға атсалыса алады. Мұнда тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарды да көресіз. Көңілді ән мен биден кейін олар стартта жиылып жүгіруді бастап кетті. Қатысушылар фестивальді арнайы киіммен бастайды. Сөреден аппақ болып кетсе, мәреге жеткенше оларға түрлі түсті бояулар шашылады. Біз биылғы тақырыпты қызыққа толы құрайды деп атадық. Соған сай, ұйымдастырушылар да бірнеше топқа бөлінген. Белгіленген қашықтықты бағындыруда уақыт өлшенбейді. Өйткені бұл жарыс емес, марафонның бір түрі. Фестивальде қолданылатын түрлі түсті ұнтақ жеуге арналған крахмал мен бояудан тұрады. Сондықтан да экологиялық таза өнім саналады. Міне, қатысушылармен бірге 5 километр қашықтықты жүгіріп өттік. Мәреге жеттік. Әр километр сайын осындай түрлі түсті бояу мен көмкеретін аралдар орналасқан. Өте қызықты. Жан таласы мәреге алғаш жеткен қатысушыларға арнайы медаль да табысталды. Биылғы адамның қарасы былтырғыдан көп мұнда. 1500-ға жеткен. Қатысушылардың саны жыл санап артуда. Бұл әрине бізді қуантады. Өйткені шара барысында жиналған қаржы экологиямызды жақсартуға жұмсалады. Біз оған елордада ағаш отырғызамыз. Отбасымен, әріптестермен бірге команда болып келетіндердің көбейгені олардың экологиялық мәселелерге бей-жай қарамайтынын көрсетеді. Жүгіру физикалық формаңызды реттеуге көмектессе, түрлі түсті бояу, ғажап көңіл-күй мен эмоция сыйлайды. Ал мұндай шаралар қатысушыларға ерекше энергия берері сөзсіз. Кешеден бастап ыстық күн қайтқан, беті қайтқан сияқты. Олай дейтін себебіміз кеше Алматыда және Нұрсұлтан қаласында найзағай ойнап, күн күркіреді, жаңбыр жауды. Жалпы синоптиктер былай дейді. Қазақпаратты ашып отырмын. Бүгін Қазақстан басым бөлігінде бүгін тұрақсыз ауа райы сақталады дейді. Оңтүстік батыста және оңтүстікте жауын шашын болмайды дейді. Еліміздің мынау солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанайда найзағай, дауыл болады дейді. Тіпті бұршақ күтілуде дейді. Жел күшейеді дейді 15-20 метр секундына. Сонымен қатар Павлодар облысының кейбір жерлерінде тұман түседі екен. Тұман. Ыстықтан шаршаған жұртшылыққа бұл енді бір ерекше апгрейд болайын деп тұр ғой. Контраст қатулы ауа райы. Ыстықтан шаршасаңыздар, теледидарды қосыңыздар. Дәл қазір бізде шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тікелей эфирде Таңшолпан күнделікті дәстүр бойынша құрметті көрермен студиямыздың осы бөлігіне жайғасқаннан кейін түсініп отырған шығарсыздар, студиямызға біздің құрметті қонақтар келіп үлгерді. Жақында ғана өздеріңіз жақсы білесіздер, әсіресе ер азаматтар қауымы жақсы біледі, президент кубогының чемпионаты аяқталды, бокстан. Ол біздің ұлттық құрама 18 медаль алды, оның ішінде 7-і алтын. Енді осы кубок чемпионат барысында көрерменнің ерекше есінде қалған егіз жігіт біздің студиямызға келіп отыр. Айбек және Нұрбек Оралбайлар. Қош келдіңіздер дейміз студиямызға. Енді таңмен таласа боксшыларға сұхбат беру әрине оңай емес деп ойлаймын, бірақ мүмкіндік болса, өзіміздің сіздердің әрбір
шаршалаңдағы күрестеріңізді қызығушылықпен бақылаған көрерменді мүмкіндігінше қызық ақпаратқа қанықтыруға тырысайық, иә. Сонымен жалпы өздеріңіздің көңілдеріңізден шықты ма чемпионат? Көңіл тоқ па? Негізі енді бұл чемпионатқа біз бүкіл сборный болып бірге дайындалдық. Өзіміздің енді қарсыластармен бірге дайындалған соң енді бәріміз жақсы дайындықта болдық. Өзіміздің жеке жаттықтырушыларымыз жақсы бізге көмектесті. Енді екінші орын алдым мысалы мен, бірақ өзім қанағат тұтпаймын екінші орынға. Енді еңбек етіп алда енді чемпион болуға тырысамын. Хабек, айтыңызшы, неге бірінші орын алмай қалуға не себеп болды? Василий Левит себеп болды ма? Василий Левит енді ол тәжірибе боксшы болғандықтан бар күшімді салдым. Енді төрешілердің шешімімен 4-1 есебімен жеңілдім. Енді ол да маған бір мотивация. Мен де енді алдындағы жаттығуларда 2 есеге дайындаламын. Василий Левиттен қарағанда 2 есеге дайындалып бар күшімді саламын. Мәселе Левитте ғана емес, мәселе жалпы қарсыластан басым түсуге күш саламын дейсіз ғой. Мен құрметті көрермен енді қыз бала болғаннан кейін әзілдесуге тырысып отырмын, бірақ мүмкіндігінше дұрыс қабылдауларыңызды сұраймын. Мен айта кетейін, Айбек Оралбай 91 келі салмақта 2-ші орын алды. Ол әйгілі тәжірибелі боксшы Василий Левиттен ғана жеңіліп қалды, иә. Осы орайда сіздің бапкеріңіз Ғалымбек Кенжебаев Айбекке физикалық тұрғыдан әлі де дайындық керек дейді. Осы чемпионатқа дейінгі дайындығыңызды неше пайызға бағалайсыз? Дайындығымды ма? Бір 60% шығар. Енді өзім былай сеземін де, өзім формадан ба, қалай боксасқанды, бірақ енді тыңғылықты енді қатты дайындалма, қатты формада болмаған сияқтымын. Нұрбек, сіз ше? Мен жақсы дайындалған сияқтым, бірақ өкінішке орай ұтылып қалдым. 3-2 есебімен біз Мира қаралып жатқанбыз, Мирға. Ең мықты баламен шықтым, өзім есімде. Кім деген? Нұрдәулет Бекзат Нұрдәулетов деген. Өкінішке орай осы жер қойдым. Енді тыңғылықты дайындалып, алла қаласа, дәлелдейміз деп ойлаймыз бәрін. Енді бұл жалпы ер азаматтар арасында, жалпы бокс спортының шынайы жанкүйерлерінің арасында осы өткен кездесулерді тыңғылықты талқылау қызық, иә, мысалы. Мен енді әрине кәсіби жанкүйерлердің шамына тиіп кетпеспін деп ойлаймын. Дегенмен айтыңызшы, сіз жеңіліп қалатын тұстар қай секундта болды, қай уақытта болды, неге жеңіліп қалдыңыз, қай жерден қателесіп қалдыңыз деген сияқты. Мысалы, Головкин біреумен бокстасқан кезде соны бір ай талқылаймыз ғой. Сіз өзіңіздің кездесуіңізге анализ жасадыңыз ба? Иә, әрине, тренерім екеуміз отырып анализ жасадық. Ошибкалар бар енді көп. Олар үшін жұмыс істеу керек. Үшінші раундта жетпей қалды кішкене. Үшінші раунд беріп қойған соң бойы да кетіп қалды. Беріп қойдыңыз ба? Кішкене, иә. Ол қалай сонда? Беріп қойды, біз солай сөйлейміз енді өзіміз. Бойда. Қажым, бой, түсінем. Жалпы, біздің енді сіздер қазір біздің қазақ боксының жаңа буыны отырсыздар. Әрине, орта жас аралығында, мысалы, қазақ боксының жұлдыздары бар, иә? Кәдімгі олимпиадалық деңгейде көрсеткіш көрсетіп, кәсібіден кәсіпқойға кетіп қалғандар. Сіздер карьераларыңызды осы кәсіби бокс саласында, ұлттық құраманың сапында жалғастыра бересіздер ме? Әлде белгілі бір деңгейге кеткеннен кейін кетіп қаласыздар? Бірақ қазір бізде... Golden Boy Promotions, білмеймін, қайда? Бізде қазір ұсыныстар келіп жатыр осы кәсіпқой боксқа. Иә, біздің қазақтың боксшыларына қызығушылық үлкен, өйткені байқалып жатыр. Әуесқой боксына, кәсіпқой боксқа шақырып жатыр. Енді біз мақсатымыз енді осы әуесқой бокстан олимпиада шыңын бағындыру, өзіміздің қазақ елінің көк туын желбіретіп, әндерімізді шырқатқымыз келеді. Сол мақсатымызға жетіп, кәсіпқой боксқа ауысатын шығармыз. Сондай ойдамыз. Бәрібір де, иә. Box.com деген әйгілі сайт бар. Сол жерде кәсіпқой боксшылардың рейтингі ай сайын, апта сайын жаңартылып отырады. Сол жердегі енді тізімге іліккен жігіттердің барлығының сияқылары үлкен деңгейде деп ойлаймын. Ал кәсіби боксте жүргендердің табысы қандай? Енді мотивация береді ме сіздерге? Иә, бірақ ол кәсіпқой бокс деген ол жерде көбінесе ақша. Көбісі ақша. Бизнес сияқты. Сол үшін де барғыларыңыз келіп отыр ғой енді. Әнұранды шырқатып боламыз, сосын барамыз деп отырсыздар ғой. Иә, енді бәрі соған тырысады енді, бірақ енді бокстың енді несі кәсіпқой бокс. Осы әуесқой бокстан осылай көтеріліп, кәсіпқой боксқа барасың. Головкин бәрі сөйтіп көтерілген ғой. Бәрі осы әуесқой бокстан шығып кәсіпқой боксқа ауысқан ғой сондықтан. Демек, мотивация ол олимпиадалық чемпион болу емес,
бұл мотивация жақсы табыс, е? Солай болып тұрған. Әуесқой бокста, ол олимпиада жүрін бағындыру. Ал кәсіпқой бокста енді ол өзінің рейтингіне қарай, өзінің ақшаңда көз алдында болады. Кәсіпқой бокс үшін ақша болады. Ал әуесқой бокста тек қана. Мен оны жақсы түсінем. Мені қызықтыратыны осы жас буынды не қызықтырады? Жас буынды? Иә. Ақша ма, әлде патриоттық сезім ба? Патриоттық сезім ғой. Енді біз өзіміз осы халық Қазақстан елін өзіміз бүкіл әлемге танытқымыз келеді. Ең бірінші сол бізде мақсат. Ал уже одан кейін барып, енді ол жақта енді иә, ол жағын көреміз. Айыпқа бұйырмаңыздар, жігіттер. Енді шыны керек, спорт саласындағы жұлдыздар, спорт саласының мықтылары сұхбатқа келгенде шорқақ болып жатады сөзге. Өздеріңіздің сөзге шеберліктеріңізді, ойларыңызды еркін жеткізуге мүмкіндіктеріңізді байқап, мен әңгімеге тартып жатқанмын ғой. Шын мәнінде әрине барлығымыз жақсы білеміз, спортта кез келген спортшыны ынталандыратын ол біздің әнұранымыз, ол біздің биікте тұрған байрағымыз және осы олимпиаданың биік шыңына жетіп жүрген Бекзат Сатырханов секілді, Серік Сәпиев секілді спортшылар деп ойлаймын, сенемін соған. Дегенмен енді жаңағы нарықтың заманы болғасын, бұл қызық әңгімені жалғастырып жатырмыз. Қандай әдебиет оқисыздар? Сіздер бокстан басқа немен айналысасыздар? Бізден бокс көбінесе психологияны оқитын шығарсыздар, иә? Иә, бізде жұмыс істейді өз психология бәрімен. Өзіміздің кәдімгі көмектесетін адамдар бар осы ұлттық құрамада. Нұрбек, сіз келіспейсіз ау деймін? Келісемін. Бірдеңе айтқыңыз келіп отыр? Жоқ. Психология сол бір кісі бар өзіміздің, сол кісі көбінесе бізге түсіндіреді көп нәрсені. Рингте қалай сезіну керек, қалай істеу керек көп нәрсені сол ғана. Әдебиетті де түсіндіреді сол кісі. Көп уақыт бізді бокспен бөлеміз, көп уақытымыз. Біз күніне 3 тренировка болғандықтан, ондай көбінесе тренировка, демалыс, тренировка, демалыс солай. Түсінікті. Шаңырақ көтеру мәселесі де олимпиадалық медальдан кейін бола ма? Кейінге алдырып қойдық. Түсінікті, құрметті достар, мен естеріңізге сала кетейін, студиямызда қонақта жақында ғана аяқталған Қазақстан Республикасы Президенті Кубогына арналған 7-ші халықаралық турнирдің күміс жүлдегерлері Нұрбек және Айбек Оралбай. Біздің егер осы екі боксшы жігітке, егіз жігітке, ағайынды жігітке қоятын сұрақтарыңыз болса, құрметті көрермен, хабарлассаңыздар болады, біз тікелей эфирдеміз. Енді егіз жігіттердің бірдей боксқа барғаны қызық болып отыр. Қай кезде басталды, кім қызықтырды? 2009 жылы. Кім үлкен? Мен бір сұрақ қояйыншы. Кім үлкен? Айбек. Неше минутқа үлкен? 5 минутқа үлкен. Айбек боксқа барғаннан кейін бардыңыз ба? Жоқ, бірге бардық екеуміз. Бірге. Екеуіңізге. Эврика, екеуміз боксқа барайық дедіңіздер ме? Әлде қалай болды? Ол да бір өз қызық оқиғасы болды оның да. Айтыңызшы. Біздің әкеміз күреспен айналысатын. 2007 жылы Астанаға көшіп келіп, 2009 жылы Алатау спорт комплексі бар, соған барғанбыз күрес деп. Әкелеріңіздің жолын болды? Иә, әкелеріміздің жолымыз. Өзіміз қатысқанбыз кішкентай кезімізде сол күреске. Сосын Алатау спорт комплексіне барып, алдымыздан қазіргі тренеріміз шықты. Сосын бізге айтты, біз сұрап көрдік та ол кісіден, күрес бар ма десек, ол кісі айтты, жоқ деді. Менің арманым егіз балалар, бокстан егіз балалар шығару деді, маған уақытша балаларыңыз бере тұрасыз ба деді. Ол кезде еще бәрі платный еді, ол кезде бәрі. Бізге айтты, бізге бесплатно деді, екеумізге арманға уақытша бере тұрыңыз деп айтты да. Сонымен қызығушылық пайда болып, сонымен қазір енді қалып кеттік. Уақытша жүрсіздер ме әлі? Менде бір сұрақ. Ардақ Назаров соңғы кезде сұхбат берген кезде айтып еді, қазақ-қазақпен бірге жаңағы шаршалаңға шығатын болса, жеңісті бере салады деген сияқты. Немесе күреспейді деген сияқты. Екеулеріңіз шаршалаңға бірге қарсылас болып шығуларыңыз мүмкін бе? Ондай мүмкін емес. Неге? Бір топта болған соң ба? Жоқ, енді ондай емес, біздің салмағымыз екі бөлек та. Біз жарысқа дайындалған кезде екеуміз, мысалы Нұрбек салмағын қуады, мен кішкене көтеремін, сол екеуміз екі салмақта барамыз. Ол мүмкін емес, иә? Бұл қағида жазылмаған заңдылықтың бары рас па? Осы ағайындылар немесе бір командада жүрген жігіттер бір біріне қарсылас болып шығып қалып жатса, бір салмақ дәрежесінде жүргендер жеңісті бере салады деген. Сондай мен өз басым көрген жоқпын әлі. Мүмкін бе сондай? Ондай енді жазылмаған заңдылықтар бар ма? Мүмкін емес, бәрі чемпион болғысы келеді. Бәрі ұлттық құрамада бірінші нөмір болғысы келеді, бар өз күштерін салады, енді өздерінің қасында жүрген бір қаладан шығып, енді бірге жүрген өскен балалардың өзі енді рингте дос емес болып қалады. Біз рингте бір-бірімізге қарсыласпыз, рингтен кейін біз бәріміз доспыз. Мен қыз баламын, маған кешірімді, мен қазір сұрақ қоямын, мейлі ақымақ десеңіздер, деңіздер. Екеуіңіз 91 келі салмақта деп ойлайықшы. Сонымен кім кімге жол береді? 5 минут үлкен жігітке ма? Жоқ, кім мықты сол отырады. Күресесіздер ме? Бокс болғансың енді күресесің ба? Жақсы, ондай күннен құдай сақтасын. Ағайындылар бір-біріне қарсы шықпасын ең бастысы, иә? Жігіттер, рахмет айтамын.
Ең бастысы спортта да және жалпы IQ көрсеткішінде де жақсы жетістік көрсетіп жүре беріңіздер. Шыны керек, көріп көз қуанып отыр. Жақсылық тілеймін, жеңіс тілеймін дегендеріңізге жетіңіздер. Ардақты ағайын, бізде жарнама, содан кейін қайтадан тікелей эфирде қауышамыз. Хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Жылына 300 миллион тонна, я бұл үлкен цифрлар адамзат бір жылда өндіретін пластик қалдықтарының мөлшері. Біріккен ұлттар ұйымы мәлімдегенде 300 миллион тонна қалдықты жинау үшін 65 миллион контейнер қажет екен. Егер осы 65 миллион контейнерді бір қатарға тізіп шықса, планетамызды 10 рет айналып шығуға болады екен. Расында, бүгінде жер беті экологиялық апатқа душар болып отыр. Бұл проблеманы түбегейлі жою үшін әрбір адам, әрбір мемлекет өзінен бастау керек деп ойлаймын. Иә, дәл сондай пайдалы бастаманы Нигерия жұртшылығы қолға алған. Олар қалай әрекет етіп, өз үлесін қосуда. Алдағы бейне материалдан білейік. Оқу ақысы пластик бөтелкемен төленеді. Солай. Бұл Нигериядағы Лагос қаласының тұрғындары үшін жасалған қолайлы жағдай. Тұрмысы төмен отбасылардың балаларына білім алуға мүмкіндік берудің бірден-бір жолы, әрі экологиялық жағдайды реттеуге көмектесер. Recycles Pay деп аталатын жоба аясында тұрғындар айына 2 рет бөтелкелерді қайта өңдеуге өткізеді. Әр 200 келісі $11 құрайды. Ал мектептегі бір семестрдегі оқу ақысы $24. Дәстүрлі балшық фестивалі оңтүстік Кореяның туризмін дамытуда. Осымен 22-ші рет өтіп жатқан шараға жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдаған туристер ағылады. Негізгі мақсат – балшықты саяжай мекендерін насихаттау. Порион қаласындағы биылғы фестивальге жергілікті билік 55 ойын-сауық шарасын ұйымдастырған. Олардың қатарында балшықты күрес, жүгіру, би жарысы секілді қызықты ойындар бар. Аталмыш фестиваль шілденің 28-іне дейін жалғасады. Ең ыстық маусым айы осы жылы болды дейді мамандар. Иә, аптап ыстық, қапырық ауа биылғы жылы батыстықтардың біраз мазасын алды. Ең ыстық ауа райы Ресей, Еуропа, Канада және оңтүстік Америка елдерінде байқалды. Тіпті америкалықтар ауа температурасы 43 Цельсий градустан асып кетеді деп болжап, қауіпті жылу толқынына дайындалуда. Ақыштың ұлттық мұхиттар мен атмосфералық зерттеулер басқармасының мәліметінше, әлемдегі орташа температура 16,4 Цельсий градусқа көтерілген. Бүгін халықаралық ми күні, жалпы миді қорғау, миді сақтау, расында да миға тыныштық керек. Құрметті көрермен, бүгін бүкіл әлемдік ми күніне орай невролог мамандар жалпы миға күш түсірмей, негативке толтырмай, тыныштықта сақтау керек екенін ескертеді. Иә, тыныштықта ол денсаулықтың кепілі, ғалымдардың зерттеуінше күніне бір сәттік демалыс адамның есте сақтау қабілетін жақсартып, ақпаратты қорытуға көмектеседі. Иә, тіпті сіздің құлағыңызға ешқандай үн естілмей тұрғанның өзінде мидағы нейрондар өзара әрекеттесіп, мидағы клеткалар ояна бастайды екен. Үлкен кісілердің миға тыныштық берші деп ұрсып жатуы бекерден бекер емес. Демек, білген ғой, тыныштықта мидың жақсы жұмыс істейтінін жақсартады. Миды демалдырудың тағы бір әдісі ол поэзия тыңдау. Иә, ендеше таңғы жыр айдарына кезекті берейік. Мұқағали Мақатаев «Қиын не бар» деген өлеңін дәл қазір белгілі актер Әділ Ахметов оқиды. Мұң құбылған қуаныштан, дерттерден, қиын не бар адам жанын зерттеуден. Мен келемін өз жанымды зерттеумен, бірде аяз, бірде жалын өрткеуден. Арзан не бар ойнауменен күлуден, қымбат не бар адам сырын білуден, мен келемін өз сырымды білумен, кеше бұзып өкінемін бүгін мен, жылдарымды еске аламын бүлінген. Адамдардың жанымен жүрегін ойлайтынын, бір адамдай білемін, ажырата алмай шуақ түнегін танығанға мәз болып бінірегін. Бүгін басқа, кеше жақсы көргенім. Өз көзіме өзім ғажап сенбедім, кесірткедей ауыстырған өңдерін түсінбеймін қылығына пенденің. Жылдар бойы бірге жүріп бір күлген, жақыныңның жат боларын кім білген? Адамдарды зерттей алмай жүрмін мен, оны зерттеу мүмкін емес білдім. Thank you.
Рахмет, Әділ. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Елордада президент кубогына арналған бокс турнирі өз мәресіне жетті. Ол туралы біз шамалы кейінірек айтамыз. Дәл қазір бізде шағын жарнама. Қымбатты көрермендер, егер де біздің бағдарламаны өткізіп алсаңыздар, біз барлық әлеуметтік желіде бардымыз. Телеграм, Инстаграм, Фейсбук, Ютуб. Хабарласыңыздар, хат жазыңыздар. Біз міндетті түрде сіздердің комментарияларыңызды оқимыз. Енді дәл қазір әдем ән тыңдап алсақ қалай болады екен? Анама ұқсаған қыз, ағайындылар тобы. Таусылып барамыз, жол серік болайық, сіз қайда барасыз? Дарағыз, дарағыз, жауланды санамыз, дәл сенде өзіліп, қыз болған анамыз. Ағайындылар тобының әдем әнін тыңдадық. Көңіліміз бір көтеріліп қалған шығар деп ойлаймыз. Қымбатты көрермендер, таңғы сағат 7-де ұлттық арнаны қосуды ұмытпаңыздар, өйткені біз бірінші болып сіздерге жағымды жаңалықтарды жеткізуге тырысамыз. Қымбатты көрермендер, бүгінгі таңшолпан бағдарламасы өзінің бүгінгі тікелей эфирдегі жұмысын аяқтайды. Ертеңгі сейсенбілік таңда қайта жүздескенше. Барлығын үлгеріңіздер деген тілек жаңа жұмыс аптасының басында. Дүйсенбі ең жақсы, ең маңызды ақпараттарға толы болсын. Ұлттық арнаның сіздерге ұсынатын қызығы көп. Біздің хабарымыз аяқталғаннан кейін балаларды экранға шақырамыз. Мультфильм. Қателеспесем, Роба көліп Полли болады, иә? Біздің үйдің кішкентайы жақсы көретін мультфильм. Сондықтан, құрметті көрермен, аман болыңыздар, сау болыңыздар. Иә, қымбатты көрермендер, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Әйгерім Есенәлі, Гүлнұр Оразымбетова және мен Данияр Есен және біздің мына жақта жүріп жатқан бүкіл шығармашылық топ сіздерге бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейді. Сау болыңыздар.